Перзентхананың жүктілікті сақтау бөліміндегі жайлы палата. Мұнда тағдырлары тоғысқан 3 келіншек қатар жатыр. Кездейсоқтық па әлде тағдырдың жазуы ма, үшеуінің де босанатын уақытына бір ай ғана қалған. Алайда олардың өмірге деген көзқарастары мен өткен жолдары мүлде бөлек. Әрқайсысы өзінше бір тарих, өзінше бір әлем. Бүгінгі әңгімеміз 3 түрлі тағдыр, 3 түрлі арман туралы болмақ. Олай болса бізбен бірге болыңыз. Сырлы тағдыр анамызға тіркеліп, қоңыраушаны басу арқылы бізді қолдап, кейіпкерлеріміз жайлы өз пікіріңізді қалдырыңыз. Кімнің тағдыры сізге жақын? Тура терезенің түбіндегі төсекте жатқан келіншек, 30-дар шамасында өзі нәзіктеу көрінген, бұл келіншек 3-ші перзентіне жүкті екен. Қаны аздық пен оттегі жетіспеушілігі мазалаған соң, дәрігерлердің бақылауына алынған, есімі Айжан. Келесі есіктің бергі жағындағы орынға жайғасқан келіншек 25-тердегі бидай өңді, жүзінен жылылық есіп тұрған ақ жарқын жан екен. Ол 2-ші рет ана бақытын сезінуге дайындалып жатқан жайы бар. Есімі Сымбат. Ал 3-ші кереуетте әлі 19-ға да толмаған жас келіншек отырды. Көзінен балалықтың табы кете қоймаған әппақ жүзі ибалы бұл қыз тұңғыш перзентін дүниеге әкелуді асыға күтіп жүр. Өзі тым нәзік, денесі де кіп-кішкентай. Есімі Баян. Шілденің аптап ыстығында аурухана іші ысып, демалу қиындап кетті. Түске дейін күн көзі тура түсетін терезенің алдында жатқан Айжан әр таңда ренішпен қарсы алатын. Осы күнде бір салқындамадау деп күйіп барамыз. Қашан күн салқын тартар екен? Жалықтым бәрінен, деді де терезеден басын шығарып сыртқа көз тастады. Сосын ренішін жалғап, біздің терезенің алдында бір тал ағаш жоқ екен-ау. Қалған тұстың бәрі көлеңке, ағаштар жауып тұр, менің маңдайымның соры 5 елі, деді кейіп. Осы кезде Сымбат орнынан тұрып төсегін жинастыра бастады. Қалың әрі ұзын шаштарын жинап жатып былай деді. Жаратқанның бұйрығымен жазда 3 айлық қонақ қой, көбі кетіп азы қалды. Алла қалап аман есен босанып алсақ, балаларымыз күзбен қыстан шыққанша ширап келесі жазға дейін үлкейіп те қалады. Жас келіншек Баян үндемей тыңдап жатты. Өзінен 10 жас үлкен әпкелерінің әңгімесіне араласып, ақыл көйгісі келмеді. Дұрысы артық сөз сөйлеп қателесіп қалудан қаймықты. Осы уақытта палатаға таңғас келді. Сұйық ботқамен бір тілімнан бетіне жағылған арзан сары майды көрген келіншектер өздерінің кішкентай тумбочкаларын ашып, үйлерінен келген қойылтылған сүт пен тәтті тоқаштарын шығара бастады. Сымбат аурухананың ортақ тоңазытқышынан үйдің қаймағын, құрт сүзбесін, ірімшікпен піскен етін алып келді. Ал Баян дереу шай демдеді. Әркім үйінен келген дәм тұзын ортаға салды. Маңдайларынан тер шыққанша ыстық шай ішіп таңғы астарын тәмамдады. Қалған тағамдарды қайтадан орындарына жайғастырды. Содан кейін Айжан әдеттегі әңгімесіне басты. Шіркін, осы жерде 10 күн емес 1 ай жатсам да риза едім. Енем мен келінім бір сабасына түссін. 2 баламен үйдің тірлігін жасап көрсін, сол үйден әбден шаршадым. Мұнда жаным рахаттанып демалып жатырмын. Ауылдағы емханаға барсам үйден ақ емделсеңіз болады, дейді. Балама бірдеңе болса жауап бересің бе? Маған жолдама жазып бер деп талап етіп алдым. Осымен 8 айдың ішінде 4-ші рет жатуым. Жүйкемде бір тынығып қалды. Айжан осы сөздерді айта отырып тумбочкасынан бір уыс пісте алып ортаға төкті. Алыңдар, деді де өзі шағып отырды. Ол сөзге қандай шебер болса, пістені қабығынан ажыратуға да сондай епті екен. Мен болсам ұлымды сағынып кеттім, деді Сымбат ойланып. Әлі де ойымдап отырмын. Жатпаймын десем дәрігерім қоймады. Енемнің де денсаулығы сыр беріп жүр. Бейнеттеніп менің баламды бағуға міндетті емес қой. Күйеуім Ерболда жұмыстан кеш келеді. Не ішіп, не жеп жүр екен. Тезірек үйге шықсам екен. Айжанның бұған шамданғаны білінді. Сен болмасаң да күн көреді ғой. Сәл өзіңді ойласай. Баян үндеген жоқ. Өзін осы 2 әйелмен салыстырып отырды. Менде қашан осы әпкелерім құсап, өз ойымды еркін айта алады екенмін деп ойлады ол. Әңгіме арасында айтылғандай Баянды ауруханаға салғалы бері жолдасы Талғаттан 3 күннен бері хабар жоқ. Тек анасы, сіңілісі мен жұмыстан қайтқан әкесі ғана ас суын тасып, жағдайын біліп кетіп тұрды. Енесі тек 1-ақ рет келді.
Келгенде Баян қорыққанынан терезенің алдына барған. Балам, қашан шығарады екен, деді енесі. Алла қаласа, деді Баян аузына түскен алғашқы сөзді айтып. Есің дұрыс па? Мен саған нақты сұрақ қойып тұрмын ғой. Қашан шығасың? Білмеймін, апа. Бала жақсы дамымай жатыр дейді, деп кінәлі адамдай төмен қарады. Ол ішіндегі шарананы ойлап, ол ішінде қатты қорқып жүр. Осы кезде есік ашылып, науқастарға келген сәлем сауқатты ас су салынған сөмкелерді көтерген Мейірбике кірді. Баян, сізге туыстарыңыз келіп тұр, деді. Медбике сөзін аяқтамай жатып, Айжанның телефоны безілдей жөнелді. Енесі хабарласып тұр екен. Айжан телефонды бірден көтере қоймады. Орнынан асықпай тұрып, терезенің алдына барды да, содан кейін барып енесімен сөйлесе бастады. Жоқ, анау айтқандай жақсарып кеткен ештеңем жоқ. Қан аздығым балаға әсер етіп жатыр екен. Гемоглобинім әлі де көтерілмепті. Төмен болып тұр, көбірек демалсын, дейді дәрігер. Ал мама? Иә, жеп жатырмын. Бауырды жек көретінімді білесіз ғой, жей алмаймын, жүрегім айниды. Жарайды, сол аяқ болсын. Ол терезені жауып енесі беріп жіберген тағамдарды шығара бастады. Ішінде қызылша салаты мен пісірілген сиырдың тілі, шағылған жаңғақ, мейіз, алма сияқты темірге бай өнімдер бар екен. Мәссаған, баклажаннан жасалған салатта бар екен ғой, деді Баян, еріксіз таңғала дауыстап жіберді. Айжан баклажанның үстіне қызанақ қойып, бабымен пісірілген салатты өз тумбочкасының үстіндегі үлкен тәрілкеге аударып жатып, алыңдар, баклажанды мұны аса ұнатпаймын, деді. Кейін енесі пісіріп жіберген кішігірім 2 тоқаштың бірін бөліп, кел Сымбат, деп шақырды. Келіншектер қайтадан дастархан басына отырды. Салат та баклажан да өте дәмді, нағыз шебер пысық әйелдің қолынан шыққаны көрініп тұр. Өмірімде мұндай тәтті салат жемеппін. Қызылша мен жаңғақты қосқанда ерекше дәм береді екен, деді Сымбат сүйсіне шайнап. Баян да іштей бұл дәмге тәнті болып отырды. Ал Айжан болса, үндемей бір алманы құрғақ майлықпен сүртіп жеп отыра берді. Түскі уақытта Сымбаттың жолдасы Ербол келіп, бір құты ыстық тауық сорпасын тастап кетті. Ал Баян болса кешке дейін өз күйеуі Талғатты күтумен болды. Жақындары келгенде де көңілі ашылып, дұрыс сөйлесе алмады. Төркіндерін шығарып салып төсегіне келіп еңкілдей жылай бастады. Қасындағы келіншектер оның бұл күйін бірден байқады. Әрқайсысы өз мінезіне салып ақыл айта бастады. Айжан, күйеуіңнің сабасына түсіру үшін ауруханадан тіпті бірден төркініңе тартып кет десе, Сымбат байсалдылық танытып, сәл сабырлы бол, ашуланба, жақсы сөз айтып өзіңе қарат, деп басу айтты. Баян басын шайқап көз жасына булығып, екеуіне ортақ бірақ жауап қайтарды. Сіздердің жолдастарыңыз мейірімді, айтқан нәрселеріңізді дереу тауып әкеледі, ал менікі Талғат болса, ауруханаға құр қол келеді. Қанша уақыттан бері баклажан жегім келіп жүр, қазір базарда су тегін ғой, соны да бір әкеліп бермеді-ау. Айжан оның қасына барып құшағына алды да асықпай бірақ нық сөйледі. Сен босанғанша тісіңді тісіңе басып сабыр қыл. Баланы дүниеге әкелген соң, еркек саған жіпсіз байланады. Осы кезде тізгінді өз қолың аласың. Бала екеу болғанда мойныңа арқан салып жетектейтін боласың. Еркектер баласы үшін көп нәрсеге көнеді. Әлақ көресің, деді. Сымбат болса кішкентай айнаға қарап, бетіне күтім жасап жатып, қой, қазір ашаршылық заман емес қой, бәрінің қарны тоқ. Бір баклажан үшін тәтті өміріңді улаудың қажеті жоқ. Төркініңе барғанда тойып жеп аларсың. Бәлкім Талғат өзі ұнатпаған соң әкелмеген шығар, деді. Мәселе тек бұл ғана емес қой әпке, деді Баян ішіндегі бар шерін ақтарды. Жолдасым Талғат менің ағам Ғабиттің досы болатын. Үйімізге көп келетін. Ғабит ағам оны тәрбиелі жақсы жігіт деп мақтайтын. Әкем мен анам да оны жақсы көрді. Қолын кеудесіне қойып сыпайы сөйлейтін. Бірақ әкеме қайынатам мүлдем ұнамады. Соның себебін ол кезде түсінбеппін, енді ғана біліп жатырмын. Баян тумбочка үстінде тұрған құрғақ майлықтың бірін алып көз жасын сүртті. Мұрнын тартып қойып, кейін орнынан тұрып, қолындағы майлықты қоқыс шелекке тастап келді. Көз жасы тағы да сорғалап әңгімесін жалғады. Енем 60-қа келген. Байғұс атама ұнаймын деп бет әлпетіне, денесіне қайта-қайта пластикалық ота жасата бергеннен терісі созылып салбырап кеткен. Ал атам болса осы жасында да сырт көзден жасырынбай басқа елдермен жүреді. Жүзіне қарағым келмейді.
Бірақ сырттай көрсеңіздер, сондай иман жүзді, сондай тәрбиелі кісі болып көрінеді. Осы екі жүзділікті көргенде еріксіз жиіркеніп кетесің деп бір демалды. Сымбат та Айжан да қанша күннен бері үндемей жүрген жас келіншектің ішінде осындай үлкен шер бар екенін енді көріп, не дерлерін білмей тосылып қалды. Сымбат басу айтқансып, әркімнің күнәсі мен сауабы өзіне, сен олардың тірлігіне бола өзіңді шаршатпа. Ең бастысы, өз күйеуің Талғат Ақнекеңді аттамай, адал болса болғаны деп басу айтты. Баян енді еңкілдеп жылай бастады. Күйеуімде әкесіне тартып жаман жолға түсіп кетсе не істеймін? Соңғы кездері өзінен өзі маған сауап болады, мені тағы бір рет үйлендіріп қойшы. Егер мүмкіндік болса, маған басқа жақтың, жат жұрттың қызын алып берші. Сауап болады, оған біздің салт дәстүрді, біздің тілді өзің үйретіп аласың деп қолқа салатынды шығарды. Меніңше ол әлде қашан сырттан біреуді тауып алған. Палата іші сүттей үйіп тынышталып қалды. Бағанадан бері ауыз-аузына тимей сөйлеп отырған Айжан да жас келінді жұбатарлық сөз таба алмады. Ал Сымбат болса мөлдіреген көз жасын көрсеткісі келмей, терезенің алдына барып сыртқа қарап тұрып қалды. Сыртта күні бойы жерді аптап адамдарды қашытқан ыстық күнде ұясына батып бара жатты. Осы кезде есік ашылып, қолдарына ас су алған күтуші әйел көрінді. Баян, сізге тамаға келді деді де, бір реттік ыдыстарға салынған дәмді есік алдындағы тумбочканың үстіне қойды. Сосын орнынан атып тұрып Баянға қарап, күйеуіңіз төменде, терезеден қараңызшы деді. Баян ұйып қалған аяқтарын зорға сүйреп терезенің алдына асықты. Басын төмен иіп ешкімді көре алмады. Сосын кенеттен бар даусымен оңбаған деп айқайлап жіберді де, тұрған жерінде өксіп жылай жөнелді. Не болды деп Айжанда елең ете қалды. 4-ші қабаттың терезесінен басын шығарып сыртты шолып үлгерді. Аурухананың бір бұрышында ақ халатты мейірбике қызбен қалжыңдасып күлісіп тұрған Талғатты ол да байқады. Олай байбалам салма, жай ғана сөйлесіп тұр ғой. Мүмкін танысы шығар, мүмкін сыныптасы шығар. Өзіңде тез байбалам салады екенсің деп Айжан орнына қайта отырды. Сосын бұйрық раймен телефон соқ, жоғарға қарасын деді. Баян оның айтқанын сөзсіз орындады. Ұзақ күттірген қоңыраудан кейін күйеуі телефонды көтеріп, жоғарыға алаңдай бастады. Әйелін көрді-ау дегенде, жанындағы қызға қолын сілтеп терезенің түбіне жақындады. Кіммен сөйлесіп тұрсың деп Баян айқайлай сөйледі. Алла тағала екі дүниеде де обалыма қалдырсын сені. Босана алмай өліп кетсем де ризамын. Сен сол ойнастарыңмен қал. Ол терезені тарс жауып төсегіне отыра кетті. Сосын тағы да өз тағдырына аянып жылай бастады. Сымбат отырған жерінен оған сөйлеп тастады. Бұл қылығың мүлдем дұрыс емес. Енді ол мүлдем келмейтін болады. Менде осылай жасасам, менің де күйеуім келмес еді. Тұр, кешірім сұра, қайтар оны. Керек емес, келмесе келмей-ақ қойсын. Баламды жалғыз өзімде өсіріп аламын. Баянның қатты ренжігенінен бе, әлде аяғы ауыр болғандықтан ба жүйкесі сыр беріп, жылауын тоқтатар емес. Неге асықтым екен? Бүкіл өмірімді қор қылдым. Мен қатарлы қыздар рахаттанып, ойнап күліп жүр. Осы жасымда маған осынша азап керек пе еді? Сымбат орнынан тұрды. Қыздың минут санап үдеп бара жатқан жылауына шыдамы таусылды. Маған қарашы, айналаңа қара, кім бақытты өмір сүріп жатыр дейсің? Мен бақыттымын ба? Бізде сүйіп қосылдық, бірақ бір күніміз ұрыс-керіссіз өткен емес. Неге екенін білесің бе? Өйткені біз тағдырымызды Алланың ризалығымен емес, нәпсімен байладық. Қазір мен тек рөл ойнап жүрмін, өзімді сақтаймын. Балаларымның болашағы үшін Ерболмен бір шаңырақтың астында тұруға мәжбүрмін. Енемеде менің түрім мүлдем ұнамайды. Осы күнге дейін ұлының өзі айтқан қызды алмай, маған үйленгенін кешіре алмай келеді. Реті келсек шағып алуға дайын тұрады. Бірақ мен бәрін көрмегенде, естімегендей болуды үйрендім. Басында менде саған ұқсап жылап, жаратқаның жазған тағдырына қарсы шыққанмын. Кейін келе көндім. Көнесің сіңілім, көнбесең өмір сүре алмайсың. Бұл әңгімеге Айжан да араласты. Ал мен көнген жоқпын. Оларды өзіме бейімдеп алдым. Көктікпен айқаймен жеңдім бәрін. Қазір бәрі менімен есептеседі. Бұл өмір әлсіздерді кешірмейді. Заман мықтыныкі. Басында мені менсінбеді. Мені сынаймыз деп, үйдің әр бұрышына әдейі ақша тастап қоятын. Ұрлайды ма, жоқ па деп тексеретін. Мен бәрін біліп отырдым. Кезінде менің үстімнен күлгендердің бүкіл ақшасы қазір менің қолымда.
Ұлының маған айтпай бір тиын жұмсауға қақысы жоқ. Ақша керек болса қазір менен сұрайды. Алдыңда 2 жол тұр. Не мына Сымбат әпкен ұқсап көнесің, не маған ұқсап өз құқығыңды талап етесің. Баян ұзақ жылады. Палатадағы серіктері оны жұбата алмай, ақыры өз еркіне қалдырды. 3 келіншектің де көңіл күйі түсіп кетті. Ауруханадағы 10 күнде тез өтіп кетті. Бүгін Баянды үйіне шығаратын күн, ол заттарын жинастырып, 10 күннің ішінде туған әпкесінде болып кеткен келіншектермен құшақтасып қоштасты. Есікке қарай беттеп бара жатып, әпкелерім, баламды аман-есен дүниеге әкеліп алсам, күйеуіммен ажырасамын деді. Перзентханадан оның күйеуі емес өз әкесі алып шығып бара жатқанына жанына қатты батты. Анасы Баянның сөмкелерін алып көліктің жүк салғышына жайғастырды. Баян артқы орындыққа отырып, әке-шешесіне сырттай қарап көзіне жас алды. Қазір мені кінәлі адамдай басымды салбыратып үйге апарып тастайды. Сосын артына қарамастан құтылғанына шүкір етіп кетеді-ау деп ойлады ішінен. Баян, қызым, жағдайың қалай? Әкесі айнадан қызының түрін байқап қалды. Жақсы әке деді ақырын ғана. Анасы болса, ең бастысы бала да өзіңде аман есенсіңдер. Енді үйге барып, ойнап күліп тірлігіңді істейсің. Дайын газ, дайын су, кір жуғыш машина да бар деді жұбатып. Баянның жүрегіндегі уайым, отбасындағы ауыр жағдай оған еш тыныштық берер емес. Бұдан былай қалай өмір сүремін? Ол іштен атылып шыққан өксікті зорға тыйды. Олар келін болып түскен ауылдың шетіне де ілікті. Көліктен түскенде қақпаны енесі ашты. Баянның анасымен айналып толғанып көрісті. Құдасымен де жарқылдап амандасты. Баян да машинадан түсіп енесімен амандасып, пысық сөзге шешен енесі бірден сылтау тауып сөйлей жөнелді. Құдай-ау, Талғатжанның дәл іс-сапарға кеткен күні келініміздің ауруханадан шыққанын қараңызшы. Папамыз да үйде жоқ. Сіздерді де әуреге салып қойдық. Қане үйге кіріп шай ішіп кетіңіздер. Әкесі жүкті қызының сөмкелерін үйдің ішіне тасый бастады. Анасы да көмектесті. Баян үндемеген күйі үйге кіріп кетті. Кіреберіс дәліздің екі жағында бөлмелері орналасқан. Ал ауланың ортасында шағын гүлдер егілген. Жаз мезгілі болғандықтан жұпар шашқан райхан гүлдері мен құлпырған рошан гүлдері жайқалып тұр екен. Баян үстіндегі киімін ауыстыру үшін үндемей өз бөлмесіне қарай беттеді. Баянның бөлмесінің іші шаң-шаң болып шашылып жатыр екен. Мұны көріп жүрегі қысылды. Енесі де үйге келе салысымен басының ауырғанын сылтауратып, төсекке жатып алды. Баян бірден ас үйді ретке келтіруге кірісті. Енесінен сұрап кешкі асқа палау тамақ істеді. Кейін ауланың ішін сыпырып жинастырды. Кешкі асты енесі екеуі ғана жеп отырды. Тамақ үстінде екеуі дерлік тіл қатқан жоқ. Ақыры Баян өз бөлмесіне өтті. Бөлмені тазалап шыққысы келіп еді, бірақ әлі құрған соң шамасы жетпеді. Басын жастыққа қоя салысымен ұйықтап кетті. Талғат үйге түн ортасында оралды. Жарықты жағып төсекте жатқан әйеліне бір қарады да, киімін ауыстырып төргі бөлмеге өтіп кетті. Жарық жағылғанда оянып кеткен Баянның әлі реніші тарқамаған. Көзін ашпай жата берді. Күйеуінің үндемей басқа бөлмеге өтіп кеткені жанына батып, өзін керексіз сезінді. Жастыққа жүзін басып үнсіз жылай бастады. Осыншама уақыт көрмесе де, шынымен сағынбағаны ма? 10 күн бойы ауруханада жаттым ғой. Орнынан тұрып төргі бөлмеге қарай жақындады. Күйеуі біреумен телефон арқылы өзге тілде бәсең дауыспен сөйлесіп жатыр екен. Ара-арасында ақ жарқын күліп қояды. Сондай бақытты көрінді. Баян есіктің артында тұрып иығы сілкіне жылады. Ол әйелдік сезімталдықпен күйеуінің басқа біреумен сөйлесіп жатқанын іштей анық сезді. Қанша тұрғаны өзіне ғана аян, аяғын зорға сүйреп бөлмесіне қайтты. Палатада бірге жатқан Айжанға да үйге шығуға рұқсат берілді. Жолдасы көлік жалдап, оны перзентханадан алып шықты. Үйіне келсе енесі, келіні мен қайынсіңлісін іске салып, үйдің ішін тап-тұйнақта етіп қойыпты. Аулашы жарқырап тұр, бөлмесін жинап, төсек орындарында ауыстырып тастаған екен. Енесі Айжанды құшақтап қарсы алды. Аман есен босанып, балаңды бауырыңа ал. Балаларыңның қызығын көр айналайын деді. Екі қызы жүгіріп алдынан шықты, Айжан оларды бауырына басқансып, бөлмесіне өтті. Қыздары артынан қалмай еріп жүр. Үй киімін киіп шыққанда дастархан дайын тұр екен. Келіні ыстық сорпа құйып жатты.
Енесі асқа бата бергенде ерінбей әр баласын жеке-жеке атап тілек айтты. Айжан шаршағаннан ба әлде мінезі ме енесі бата беріп қол жайғанда теріс қарап, жүзін бұрып алды. Күйеуі үлкен қызын жанына отырғызып, екінші қызын тізесіне отырғызды. Енесі үлкен қызың сорпасына нан турап жатыр еді. Апа, нан турамаңызшы, одан да көкөністер жесін, деді Айжан ренжіген кейіппен. Нанның тек зияны бар деп білгішсінді. Енесі ренішін сыртқа шығармай байсалды үнмен, шырағым-ау, ас атасы наннан үлкен дәм жоқ. Оның зияны болуы мүмкін емес. Жаратқанның адал қылған несібесіне қарам деме балам. Берген ризыңа шүкір ет, деді. Дәл осы сәтте Айжан әдеттегідей ашуланып, айқайға басты. Ия, мен сондаймын, шүкірсізбін. Өз тапқан балама да ие бола алмаймын ба? Күйеуі Айжанның сөзін аяқтатуға мұрша бермей, болды, қой енді, үлкеннің алдында отбасының берекесін қашырма, деп сөйледі. Айжан бұған шыдамай шарт еткетіп, орнынан тұрды да бөлмесіне кіріп есікті тарс етіп жауып алды. Сәл беріректе тұрған келіні екі көзі жәудіреп үрейлене қарап қалды. Айжан бөлмеге кіріп кеткен соң кішкентай қыз бала аңдаусызда, әке, анам үйде жоқта үйімізде мүлдем ұрыс болмап еді ғой, деді. Енесі немересінің басынан сипап, Алла бәрімізге инабат пен ынсап берсін, деді мұңайып. Күйеуі орнынан тұрып қолындағы қызды бағанадан бері мүсін ұқсап қозғалмай тұрған келініне ұстатты да әйелінің артынан бөлмеге кірді. Ал Сымбат болса бөлек шыққан, бірақ әйел ретінде әлі толық еркіндігі жоқ. Күйеуі Ербол оны сондай шеберлікпен басқаратын. Уақыт өте келе Сымбат мұны өмірдің жазылмаған заңдылығы ретінде қабылдай бастаған. Дәрігерлер Сымбатты да үйіне шығарды. Оның үйінде 10 күннен бері енесі Хадиша апа тұрып жатқан. Қайнатасының мінезі тым қиым, ауыр адам. Содан әбден қажыған байғұс күйеуі келінінің ауруханаға жатқанын естігенде, ұлымның үйіне барып баласына қарай тұратын болдым-ау деп, сәлде болса тыныстауға мүмкіндік туғаны іштей қуанды. Баласына Ербол, мен сенің үйіңе барамын, балаңа өзім қараймын, деген. Жаздың шілдесінде 4-ші қабаттағы 2 бөлмелі пәтер ысықтан тымырсық болып тұрса да, бұл үй Хадиша апа үшін шалының күннен күнге өршіп бара жатқан зұлымдығынан, әр сөзімен шағып алатын улы тілінен 1000 есе артық. Байғұс күйеуі әбден қажыған екен. Ербол таңертең баласын балабақшасына тастап, содан кейін бірден жұмысына кетеді. Ал енесі түске дейін ұйықтайды, кейін тұрып аздап, тіске басар жейді де қайтадан ұйқыға бас қояды. Кешке қарай әрең дегенде бір тамақ істейді де тағы да ұйықтайды. Олы келген соң бірге тамақтанады. Ербол өте пысық, әкесі сияқты сараңдау жігіт. Бірақ анасының алдына қалаған жеміс жидегін бір келден болса да әкеліп беретін. Жаз жемісін жидектің пісетін мезгілі. Енесінің көңілі көп нәрсені қалайды, бірақ бәрін бірден ұлына айта алмайды. Жылдар бойғы қорқыныштан пайда болған қант диабеті бар, бірақ еш емделмейді. Осы жүрісіңіздің өзі олжа, апа. Денсаулығыңыз маған қарағанда әлдеқайда жақсы, деді ұлын салқын қабақпен. Анасы ештеңе демеді. Тек іштей, ажал келсе ауруға қарамайды ғой. Тек соңғы уақытта шөлім қанбай үнемі сусап жүретінімді есепке алмағанда жағдайым тәуір, деп өзін тыныштандыруға тырысты. Бірде таңертең ұлына қауын жегісі келіп жүргенін айтып еді, Ербол қабақ шытты. Сізге қауын жеуге болмайды, апа. Оның үстіне қазір базардағылар қауынды таразыға тартып, келісіне ақша алатын болыпты. Бағасы тым қымбат. Қарбызыңда келісі пәленбай теңге, жұрттың бәрі тойымсыз болып кеткен, деді ренжіп. Анасы үндеген жоқ, ішінен тура әкесінен аумай қалыптау деп қойды. Ұлына айтқысы келген сөздері көп. Үйдің тірлігін істесем, балаңды бақсам, әкеңе құлдай қызмет қылсам, зейнетақымды да қолыңа берсем, ауру емеспін, маған неге қауын жеуге болмайды? Айтқан соң үндемей әкеле салсан қайтеді? Жесем бір тілімін ғана жеймін ғой, бәрін тауыспаспын, деп ойлады. Бірақ кезінде күйеуінен қалай қорқса, қазір ұлына да солай қаймығады. Сондықтан тіс жармады. Бүгін келіні Сымбат ауруханадан шығады. Айналайын, өзі пысық, үйдің де түздің де жұмысын дөңгелетіп отыр, деп іштей келініне риза болды. Бірақ ұлының мінезі жаман. Келін байғұс оның тілін тауып, алдап сулап жолға салып отырады. Ербол болса жанында адам бар жоғына қарамай, әйелін балағаттап ауыр сөздер айтып тастай беретін.
Сымбат жақсы тәрбие көргендіктен мән бермей үнсіз көнеді. Бірақ бұл төзімділік қашанға дейін жетер екен. Осылай іштей тына берсе, өзі де ауру болып тынар. Сымбат сорлы аяғы ауыр кезінде 8 ай бойы жұмыстан көз ашпады. Ең сорақысы, өзі тапқан табысын өз керегіне жаратуға батылы бармай, жүрегі шайлығып қалған. Ұлы Ербол көнсе, Хатиша апа осы келіннің қолында-ақ тұрар еді. Бірақ күйеуіне қызметші керек, бір қадам жерде тұрған көзілдірігін де Хатиша қалдырады. Аяқтары сырқырап ауырса да кешке дейін 18 жасар келіндей шалының қызметін қылады. Бірақ бәрібір бір ауыз жылы сөз естімейді. Сымбат перзентханадан жалғыз өзі шықты. Заттарын жинастырды да, іші салқын автобусқа отырып үйіне қайтты. Ел ішінде әлі де инабатты жандар бар екен, ол міне салысымен 4 адам бірдей орнынан тұрып орын берді. Сымбат алғысын айтып жайғасты. Алдындағы 1 сағаттық жолды мөлшерлеп өткен күндердің естеліктеріне шомды. Онда қыс мезгілі еді. Сымбаттың үскірік аяз соғып, қар ұшқындап тұрған ауада сәлде болса тұрғысы келген. Жүзін аспанға қаратқанда ақ ұшқындары оның ыстық жүзіне тиіп еріп, суға айналатын. Шіркін, менің де мұздаған көңілім осы қар сияқты жұмсақ болса ғой. Оның көңілі қатты құлазып, бәрінен әбден шаршағандықтан үйіне де кіргісі келмей тұрды. Автобустан түсіп үйіне жақындағанда бірінші қабаттан ұлының жылаған дауысы естіле бастады. Үйге кіруім керек, сенің ешкімге керегің жоқ. Жылдар бойы құлағыңа құйылып келген осы сөздер қанша уақыт өтсе де жанын жегідей жеп қақсатып келеді. Кезінде жас келіншек болып түскенде бірдеңеге бола ренжісіп төркініне барды. Шешесі қабақ шытып, әкесі үндемей қарсы алған. Ал жеңгелері мысқылдай күліп өзара кезінде бізге күн көрсетпеуші еді, басына келсін сорлап қалсын деп сыбырласқан болатын. Шешесі ақыл айтқансып, әкесі күйеу баласын балағаттады. Сонымен төркініне келген күннен бастап, шыр-пыры шығып жылаған шарасыз шарапатты шаранасын көтеріп, амалсыз өз үйіне күйеуіне қайтуға мәжбүр болған. Әкесі оны көліктен түсіріп алды да, үлкен зәулім қақпадан сәлем беріп ішке беттеді. Ассалаумағалейкум, міне, аманаттарыңызды алып келдік, қабыл аласыздар ма деді. Қайнатасы жақтырмаған кейіппен мұнының үстінен күбірледі. Өзі кетер жар, өзі келер жар деген осы да. Сымбат шарасыз шаранасының бауырына тығылып, көз жасын жасырған күй үйге кірді. Содан кейін өзінің айыбын жуып шаю үшін жүгіріп жүріп, үйдің қызметіне кірісіп кетті. Сондағы өзінің айыбы не дейді ғой, өзі іштей. Иә, күйеуінен таяқ жеген соң, ызаға шыдамай ренжіп төркініне кетіп қалғаны. Бір кезде үй ішінен шақалақтың шыр-пыры шыққан дауысы сап тыйылып, үні шықпай қалды. Шошып кеткен Сымбат бөлмеге жүгіріп кірді. 5 айлық сәби жылай-жылай, шаршаған ба әлде деміккен бе алқынып ыңқылдап тыныс алып жатыр екен. Баланы бауырына қатты қысты. Осы оқиғадан кейін ол екінші қайтып төркініне өкпелеп кетпейтін болды. Күйеуі Ерболдың тілі сөзі өтімді. Оның үстіне қол көтерсе тиген жерін уып алатындай ауыр соғады. Сымбаттың бұл тозаққа бұл мінезге шыдап келе жатқанына міне 6 жылдың жүзі болды. Қайнатасы оларды мына 2 бөлмелі үйге бөлік шығарғанына да жақында 3 жыл толады. Ол күйеуіне деген көңілінде ешқандай жылылық емес, тек қорқыныш қана сезінеді. Сұмдық ауыр қорқыныш. Қазір оның қайтадан аяғы ауыр. Бірақ іштегі баласын аман есен босанып 1 жасқа толтырып алса, міндетті түрде жұмысқа шығуы керек болады. Басқа амалы ешқандай шарасы жоқ. Себебі күйеуі қазірден бастап-ақ соқырға таяқ ұстатқандай айта бастады. Жұмыс істейсің, үйде бекерге отырғанда не пайда? Әне басқа елдер шетелдерге барып, жұмыс істеп отбасын асырап жатыр ғой деді. Сымбат бұған тіс жармайды, үндемей құтылады. 1 жасар баланы балабақшаға қабылдамайды ғой десе, күйеуі мұны не түсінбейді, не мүлдем түсінгісі келмейді. Неге алмайды екен? 3-4 теңгесін қолына ұстатсаң бірден алады деп қысқа қайырады. Ол тағы да үндемейді. Осы адамға тұрмысқа шыққалы бері 1 сәт болсын демалғанын, жаны тынышталғанын есіне түсіре алмады. Тұңғыш баласы да балабақшаға барған, оны да 1 жасқа толар-толмас енесіне тастап, жұмысқа шығып кеткен болатын. Бұрын кәдімгі мектепте мұғалім болып істейтін, кейін жекеменшік мектепке логопед болып ауысқалы бері жұмысы аяғынан тік тұрғызып өте ауыр болды.
Соңғы уақытта тілінде мүкісі ақауы бар балалардың қатары тым артып кеткендіктен бе, Сымбаттың да атқаратын шаруасы шаш етектен бастан асады. Сымбат ас үйге кіріп тамағын тексерді. Шөмішті қазанға салып асты араластырды. Сосын оны қасыққа құйып, дәмін тұзын көрді. Содан кейін шөмішті де қасықты да жуып орындарына қойды. Мұндай ұқыптылықты да ол осы шаңыраққа келін болып түскенде үйренген. Қайнатасы да ұлы Ербол сияқты ашушаң, жүзінен де тілінен де у төгіліп тұратын қатал адам болатын. Жаңа түскен кезінде Сымбат ашық аспан астындағы жазғы ас үйде тамақ істеп жатқанда, дәл қарсы алдындағы сәкіде қайнатасы жатқан. Бірақ екі көзі келінде болатын. Сондай күндердің бірінде келіншек қазанның ішінде тұрған шөмішті алып тамақтың тұзын татып көрді де, шөмішті қайтадан қазанға сала салды. Енді ғана бұрыла бергені сол еді, қайнатасы орнынан тез-тез басып келді де, бір қазан тамақты қазанмен қоса көтеріп, жерге атып ұрды. Сымбат не болғанын түсінбей қорыққаннан қалтырап тұрып қалды. Бір қазан сорпа жермен жексен болып төгілді. Ішкі үйден шығып келген енесі неге екені белгісіз жағдайда бір сәт-ақ түсіне қойды. Тамақтың дәмін шөмішпен таттың ба деп сұрады. Келіншек дауысы әрең шығып, «Иә» деді енесі, «Тұзын көрсең қасықпен көр» деді де, ештеңе болмағандай келіне қайта бұрылды. «Бар, қазанды жу, басқа тамақ істейміз». Жалпы Сымбаттың бұл әулеттен алған жан жарасы өте көп. Ол сол бір кездері 5 айлық шақалағын бауырына басып, жұбатып отырған сәтін есіне алды. Сәбидің көз жасы әппақ жүзінде кеуіп те үлгермеген. Балапанның көз жасы тамған мамықтай жұмсақ жүзінен өпкен сайын, тұрмысқа шыққалы бері жыламаған күні болмағаны ойына оралды. Үйде ұрыс-керіс шықпасын деп барлық шаруаны уақытында бітіріп, бәріне үлгерсе де күйеуі міндетті түрде бір мін тауып алатын. Сондай күндердің бірінде ол өмірінде бір-ақ рет өзі еңбек етіп тапқан ақшасына, анасына мерекеге сыйлық алғысы келген. Жұмысынан азғантай ғана сыйлық ақы жазылыпты, аз ғана ақша. Пластик картасына ақша түскені біліп базарға барды. Анасына үйге киетін қарапайым ғана көйлек сатып алды. Сосын 4 ыстық нан, бір келі алма, бір келі кәмпит алып төркініне қарай асықты. Неге екені белгісіз жүрегі бір жамандықты сезіп суылдап тұрды. Әке-шешесі қызын көріп ақ батасын берді. Ол шайдың қайнағанында күтпей үйіне қарай жүгірді. Жолда күйеуі Ербол телефон соқты, қорқыныштан қолы қалтырай жүріп тұтқаны көтерді. «Қайда жүрсің?» «Мен жұмыстан қайтып, жұмыс орнында жарты сағаттан бері тұрмын. Сен шықпадың ғой?» Осылайша тағы басталды. Ерболдың жағы ашылып сала берді. «Қайсы ойнасыңның үйіне кеттің? Сен өзі бұзылған әйелсің». Сымбаттың да шыдамы таусылып, шыдамы шегіне жеткен. «Олай болса, мені жұмыс істетпей-ақ қой, үйде отырғыз». «Ха, ойнастарыңды үйме шақыруым үшін бе?» деді күйеуі. Әйелдің өзегі өртеніп ызадан булығып жылай бастады. Жаңа ғана өзін көріп қуанған әке-шешесі де ойынан шығып кетті. Сонда бұл дүниеде тек қана жамандық қана бар болғаны ма? Ол өз көзіне ең оңбаған, ең арсыз әйел болып көрінді. Маңдайын автобустың терезесіне тіреді, мұздай әйнекте оның ыстық лебінен қызып кеткендей. Сол жолы ол ата-анасына барып қайтқанын айтамын деп басы бәлеге қалды. Тіпті ақша ұрлады деген жалаға да қалған болатын. Қызық, өзі маңдай термен тапқан ақшасына өзін ұры етіп шығарды. Ербол әйелін үнемі осылай қорқытып үрейде ұстап басқаратын. Жалпы үй ішіндегі әрбір ұсақ түйекке дейін араласа беретін. Тағы бір күні ол жаңа көшіп келген үйлерінде газ пешіне асқабақтан самса пісірген. Содан самсаның иісі шықты ма, әлде танысқысы келді ме, көрші әйел кіріп келді. Көрші ұзақ отырып қалды. Сымбат алдына самса қойып шай демдеп берді. Кеш батып бара жатты, Сымбаттың ішіне үрей кіре бастады. Көрші әйел болса ештеңе сезбей, бейқам отырып шай ішуде. Сәл қырағылау болса, бұл үйдің жағдайын түсінер ме еді? Әйелдің орнынан қозғалуы мен күйеуінің есіктен кіруі бір уақытта тұспа-тұс келді. Көршінің сәлеміне мұнының астынан міңгірлеп жауап қатқан Ербол әйеліне оқтай қадалған уытты жанарын қадап үйге өтті. Сымбат жанында қалбалақтап жүріп, күйеуінің жұлып лақтырған киімдерін ілгішке іле бастады. Кейін оларды шкафқа жайғастырып ас үйге өтті. Самсаның алғашқы піскенін кім жеді? Жаңағы көрші ме? Көршіге не береріңді білмей қалдың ба? Сен оңбаған әйелсің.
Тамақтың тәуірін өз күйеуіңе емес, көршіңе ұсынатын көргенсізсің деп ақырды Ербол. Сымбат жүрегіндегі қорқыныштан дір-дір қалтырап тұрып, осы уақытқа дейін күйеуінен бұрын ешқашан тамаққа қол созбағанын есіне алды. Бірақ сонда да бір ауыз жылы сөз рақмет естіген емес. Сымбат өз үйінің аялдамасына жақындағанда орнынан тұрды. Ауруханадан өзіне берілген банан, алма, алмұрт пен шырындарды ауыр болса да баласына аламын деп қиналса да көтеріп шыққан. Автобустан түсті де үйіне дейінгі қашықтыққа жаяу тартты. Қолындағы жүгі барған сайын зілдей болып бара жатты. Бірақ ұлының қуанған жүзін көргісі келген әйел мүмкіндігінше қадамын тездетуге тырысты. Ал Баянның болса түнімен іші ауырып мазасы қашты. Толғақ қысқан сайын күшейіп, бір кезде басылады, енді ғана көз іліне берсе қайтадан басталады. Шошып оянады, күні бойы демалған денесі енді ауыр салмақты сезініп, мазасыздана берді. Ақыры болмаған соң орнынан тұрып отырды. Жанына қарап еді, күйеуі Талғат әлі келмепті. Жастықтың асын сипалап жүріп телефонын тауып алды. Сағат түнгі 2-ні көрсетіп тұр, көңілі құлазып кетті. Талғат өзіне түнде телефон шалғанда мүлдем ұнатпайтын, кейде жекіп тастайтын, кейде балағаттайтын. Баянның жүрегі оның бұл мінезінен әбден шошынып қалған, бірақ толғағы күшейген соң, жаны қысылғандықтан амалсыздан күйеуіне қоңырау шалды. «Не дейсің?» Күйеуі әдеттегідей ренішпен, ашулы үнмен жауап берді. «Толғағым басталды деймін, тезірек кел» деді ол қиналып. Ыңқылдап, осындай ауыр халде тұрса да күйеуінің атына тағысы келмеді, бірақ шарасыз. «Қазір барам» деді күйеуі. Алайда арада 1 сағат өтсе де ол келмеді. Оған дейін Баянның ыңқылдап жылаған дыбысынан енесі де оянды. Енесі атасын оятты. «Қай бағытқа барамыз?» деді атасы көлігіне қарай беттеп бара жатып. «Перзентханаға» деді енесі. Атасы білмей айтты ма, әлде әдейі істеді ма? Бүгін сәрсенбі ме? Ол бүгін кезекшілікте ме екен деп қалып еді, енесінің шыдамы таусылып, айқайға басты. «Шаршатты сенің осы ойнастарың. Дәл бүгін осы қылығыңды қойып, тәубеге келсең қайтеді? Көп ұзамай немере көресің». 60-қа келген байғұс күйеуіне кірпік жалғатып, қасын татуаж жасатқан екен, жүзі аянышты, тіпті қорқынышты көрінетін. Баянның жаны көзіне көрініп, қатты ауырып тұрса да, іште осы үйдің адамдарын қарғап жатты. Бәрі тек өздерін ойлайтын өңшең эгоист. Содан кейін ішіндегі шаранасына сыбырлады. «Мына лас атаңа да, оңбаған әкеңе де ұқсама. Сен таза болып туыл балам». Баян көз жасы бетін жуып, бұдан 10 күн бұрын дайындап қойған перзентхана сөмкесін көтеріп төменге түсіп бара жатқанда, осы әулетке келін болып түскен күнін лағнеттеп бара жатты. Талғат үйіне келгенде әйелі перзентханаға кетіп қалған. Әкесі ұлын балағаттап шақырып алды. «Дәл бүгін сен оның жанында болуың керек. Әйел заты бәрін кешірсе де, дәл осындай сәттегі жалғыздықты ешқашан кешірмейді» деді. Сөйтсе бұл қызықты қараңыз, бүгінгі перзентханадағы кезекші дәрігер шынымен де Баянның қайнатасының көңілдесі екен. Баян барлық әйел заты сияқты жанымен қаны алысып, алғашқы перзентін дүниеге алып келді. Дүниеге жаңа өмірге келгенін айтып, шаңырақты мұрагер ұлы туылғанын паш етті. Ол әкесінің тегін жалғастыруға, есімін өшірмеуге, мына дүниенің бір кемтігін толтыруға келген. Медбике сүйінші сұрау үшін бірден жүгірді. Ал бала қабылдаған акушер әйел асыққан жоқ. Күйеуі Талғат қуаныштан балқып кетті. Медбике де сылқым екен, өзіне жарасымды етіп сүйіншісін алды. Бірақ босанғаннан кейін Баянның ыстығы түспей қойды. Перзентханада ұзақ қалып қоюға мәжбүр болды. Ол қатты күйзеліске түсіп, денесі қалтырап, қызуы көтеріліп, мазасы қашты. Тіпті баласында мүлдем көргісі келмей жылап отырды. Оның көруге перзентхананың терезесінің алдына келген ағасы Ғабит, Баянның жылап тұрғанын көріп телефонмен: «Баян, саған не болды? Талғаттай күйеуің бар, сені алақанына салып аялап отыр. Тамаша азамат қой, несіне мұңайдың?» деп оны сырттай жұбатуға тырысты. Ал Баянның ішкі мұңы мен қорқынышы әлдеқайда тереңде. Алайжан болса 3-ші перзентін алдын ала жоспарланған кесір тілігі әдісімен дүниеге әкелді. Қаланың ең қымбат емханасының люкс бөлмесінде 2 қыздан кейін тапқан ұлын құшағына алып бақыттан басы айналып жатты. Өзін бекзаттардың қызындай сезінді.
Пысық әйел шетелдің киноларынан көріп армандағанындай, медбикелер тамағын жатқан жеріне әкеліп беріп, массаж шараларын жасап бәйек болып жүрді. Ол бұл қызметтердің барлығы үшін алдын ала есептесіп қойған. Бөлмесінде өзіне арналған жеке тоңазытқышы, жеке жуынатын бөлмесі бар, тап бір ханшайымдардай өмір сүрді. Үйіне шығатын күні күйеуі алдын ала сөйлесіп қойған қымбат көліктермен ертегі кейіпкерлерінің киімін киген, сайқы мазақтармен және кішкентай ханшайымдай киінген қыздарымен алдынан шықты. Олар бақытты отбасы болып суретке түсті. Сосын әуеннің сүйемелдеуімен жалға алынған сәнді автокөлікке отырып ауылға қарай жол тартты. Айжан әжесінің дуалы сөзімен айтқанда күйеуіне ұл тауып беріп еркелеп келе жатты. Енесі өзі мүлдем ұнатпайтын осы бір ысырапшылық пен мақтаншылыққа амалсыз көнген. Ол айдан айға айлығын әрең жеткізетін ұлының табысын білгендіктен, босқа шашылған шеру ақшаға іштей ашынып тұрды. Аулада кешегі үй безендіруден қалған сансыз көк шарлар ретсіз шашылып жатқан. Енесі кіші келіне шарлардың бәрін инемен жарып тастауды, сосын ауланы сыпырып тазалап алуды тапсырды. Өзі болса жаңа босанған келінге арнап сорпасын дайындауға ас үйге кіріп бара жатып, әттең, соншама ақшай, байғұс балам қанша қарызға кірді екен деп күбірлеп қойды. Айжан сол жатқаннан қырқына шыққанша орнынан қозғалған жоқ. Қыздарын күйеуі таңертең балабақшаға апарып кешке алып келеді. Келіні тамағын үйіне дорбалап кіргізіп береді, енесі екі қызын бауырына алып жатады. Ол нағыз ханшайымдай өмір сүрді. Күйеуін уысында ұстаған әйел, әжесі айтқан күйеуіме жақтым, еліме жақтым деген мәтелді берік ұстанған. Алайда бұл бақытты шақ тез аяқталды. Күйеуі жұмыс істейтін мекеме жабылып, ол жұмыссыз қалды. Белшесінен қарызға батып үйінен шыға алмай тұйықталып қалды. Ал ақ жарқын келіншек Сымбат екінші перзентіне аяғы ауыр кезінде оның қыз екенін білді. Алғашқысы ұл болатын, екіншісінің қыз екенін естігенде күйеуінің қабағы түсі бұзылып кетті. Әр сөзінің бірінде бізге қыздың керегі жоқ деп мін тағып кейіс білдіргенде әйел тісіне басып бәріне шыдады. Жаратқаннан баласын аман есен дүниеге әкелуді ғана тіледі. Таңертең күйеуін жұмыстан шығарып салып ұлын балабақшасына апарды. Кейін үйін жинап қазанға тамақ салды. Өте мұқият ұқыпты қимылдады. Себебі күйеуі өте қатал кірпияз адам болатын, және түскі асты үнемі үйден ішетін. Тамағын жеп болғанша Сымбатты 1 минутта тыным таппай жұмсай беретін. Қара шай ішпеймін, көк шай демдеп әкел. Ащы тұщы жемеймін. Помидорың неге мұндай қышқыл? Маған қиярдың өзін турап әкел. Ой, жарықтығай, қабығын ашымадың ба? Жусаң болды ма? Деп жекіретін. Дастарханға әкелген соңда, жоқ қабығы қалың екен, бар тазалап кел. Тамағың суып қалды, жылтып әкел деп бұйыратын. Сымбат ісік біткен ауыр аяқтарын әрең сүйретіп жүрсе де, күйеуінің айтқандарын еш қарсылықсыз орындайтын. Неге терезеден тысқары қарай бересің? Кімді күтіп жүрсің? Мен кеткеннен кейін біреу кірмекші ме? Деп күдіктенетін күйеуі. Әйелі іштей, осы халімде маған кімнің көзі түсіп тұр дейсің? Деп мұңайса да сыртынан амалсыз күйінсе де жымиып тұратын. Күйеуі болды, бар басқа киімдерімді дайында, терлеп кеттім дейді. Қарны тойған соң әйеліне өзің бірдеңе жедің бе деп бір ауыз сұрамайды. Жантайып жатып алып тамақты тауысып тәттімен шай іше бастайды. Кеше ғана жуып үтіктеп қойған киімдерді жатын бөлмеден алып келеді. Бұл емес, қара көйлегімді алып шық. Ол ыстықта қара киесің бе? Ол шын жаны ашқандықтан айтқан еді, бірақ осы сөзі үшінде сөгіс естіді. Сенің не шаруаң бар? Бәріне тұмсығында тықпасаң жүре алмайсың ба? Сымбат қара көйлекті үтіктегенше күйеуі төбесінде тұрып алып, оның епсіздігін айтып намысына тиіп тұрды. Кейін жұмысына кетті. Келіншек үстелге дәрменсіз отыра кетті. Өзін өте оғаш сезіне бастады. Қорқып кетіп күйеуіне қоңырау шалды. Ербол, суым кетіп қалды, тезірек кел. Өтінемін, апамды да ала кел. Кешке ұлымыз үйде жалғыз қалмасын. Ол қыз баласын өте ауыр азаппен дүниеге әкелді. Ыстығы көтеріліп қалтырай бастады. Құрғақ шайыңыз бар ма? Шай демдеп берейін деген медбикенің даусы оған тым алыстан естілгендей болды. Кешке таман ғана есін жиды. Осы кезде оған күйеуі Ербол арнайы ыстық сорпа келді. Сорпа сондай дәмді екен, Сымбат өмірінде мұндай рахаттанып тамақ ішпеген шығар. Жылы шай ішіп уақытында тамақтанған соң өзіне келгендей болды.
Перзентханадан шығатын күні күйеуіне қоңырау шалды. Өмірінде бірінші рет Ербол мүмкін болса Гүлмен келші өтінемін деп сұрады. Күйеуі мақұлда деген жоқ та демеді, көреміз деп тұтқаны қоя салды. Сымбат анасының үйіне беріп жіберген өзінің және шақалақтың киімдерін алдыртты. Күйеуі келгенін айтып хабарласты. Дайын болған келіншек оны күтіп сыртқа шықты. Сыртқа шыққанда күйеуі расымен де ашылып кеткен жапырақтары төгілейін деп тұрған әдемі раушан гүлдерін ұстап тұр екен. Үйге келген соң Сымбат бірнеше күн бойы белін көтере алмай жатты. Енесі шамасы келгенше тамағына үй шаруасына қарасып тұрды. Кейін қайнатасы шақырып алған соң ол да үйіне кетті. Әйел амалсыз орнынан тұруға мәжбүр болды. Басынан су құйып шомылды да үй тірлігіне білек сыбана кірісіп кетті. Күйеуі сондай қатыгез, әлі күнге дейін кішкентай бала сияқты бір шай қасық үшін де айқайлап, оны бөлмесінен шақырып алатын. Құдды бір сатып алған құлы сияқты. Сымбат үндемейтін, тәнінде қуаты қалмаса да, оның айтқандарын ауырсынбай орындай беретін. Бір күні үйге анасы келді. Өңі қашқан жүдеу қызын көріп көмектескісі келді. Бұл жағдай күйеуіне мүлдем ұнамады. Шешең кетсін енді, өз үйімде өзім еркін жүре алмаймын ба, деді ол. Сымбат анама қалай кет деп айтамын деп қиналды. Күйеуі, сен айтпасаң өзім ақ айтамын деп қоқан-лоққы көрсетті. Амалсыздан анасын үйіне қайтарды. Сонда анасы айналайын, Сымбатты 10 күнде үйге апарып баласына қарап берейін, белін бекітіп өзін жинап алсын деп өтінді. Күйеуі болса, алмаған кім қарайды деп міңгірледі. Талғат жұмыс бабымен шетелге кететін болды. Жол жүру қамымен жүрген жігіттің көздері жайнап, көңіл күйі көтеріңкі. Міне бір ай болды, әке болғанын достарымен жуып, шілдехана жасап тойлаудан шаршамай жүр. Баянға да еркелетіп жақсы сөздер айтып қояды. Босанғаннан кейінгі күйзелістен енді айығып келе жатқан жас әйел оның бір ауыз жылы сөзіне жібіп, өткен барлық реніштерін кешіріп жіберетін. Бірде Баянның көзі енді ғана ілінген еді, кенеттен шыққан айқай-шудан оянып кетті. Енесі қайнатасына айқайлап жатыр екен. Тағы қайда кетіп барасың? Бүкіл өмірім сені күтумен өтті. Өмір бойы сен үшін жасандым, сен үшін сәндендім. Жасың болса келді, бұл жүрістеріңді қашан қоясың деп әйел даусының барынша шыңғырып ызаға болықты. Еркек болса оның үстінен күлгендей, не істейін енді, сұлулықтың құмары болсам, сұлулар өздері шақырып тұрса, барып бір сұхбатын алмасам обал ғой, қорықпа қайтып келемін деді мазақтап. Енесі ызаланып жылай бастады да, кейін үнсіз қалды. Дәлізден көліктің оталған дауысы естілді. Қайнатасы кетіп қалды. Баян шығып енесін жұбатпақшы болды, бірақ не айтып демеу боларын білмей, бөлмесінде үнсіз жата берді. Көп ұзамай Талғат келді. Көңіл күйі өте тамаша. Одан өзіне жат қымбат әйелдер әтірінің иісі мүңкіді. Ол музыка тыңдап мәз болып жүрді. Баянның жүрегі мұздап, көңілі су сепкендей басылды. Күйеуіне қарап тұрып, одан дәл қайнатасының бейнесін көргендей болды. Шындығында дәл осы сәтте оның санасына алғаш рет бұл адаммен бірге тұру мүмкін емес деген үзілді кесілді ой келді. Ол орнынан тұрып отырды да дауысы дірілдей шығып, шетелге кіммен кетіп барасың деп сұрады. Күйеуіне сыр білдіргісі келмеді, мысқылдай жымиып жауап берді. Есімін айтшы өтінемін. Жас әйел мүмкіндігінше сабыр сақтап сұрады. Бір қызбен, деді Талғат оның көзіне тіке қарап тұрып. Бармасаң болмай ма? Егер қазір таңдау мүмкіндігі болса, қайсымызды таңдар едің? Бізді ме, әлде соны ма? Қазір бармасам болмайды, кейін қайтып өзіңе келемін ғой. Баян күйеуінің бетіне түкіріп жібермеу үшін жүзін теріс бұрды. Бұл адамнан ештеңе шықпайды, деді іштей. Қарсы алдында қайнатасының жас кезі. Нәпсісін жеңе алмаған бір опасыз адам тұрғандай. Мынау ақша саған, мен келгенше қалағаныңды тапсырыспен алдырт. Қысқасы не істесең де өзің біл, деді Талғат. Жас әйел ақшаға қолында тигізген жоқ. Ол мына үйдегілердің бәрінен жиіркеніп тұрған. Күйеуі жолға шығып кетті. Қайнатасы кейін үйге оралды. Енесіне алтын білезіктер сыйлады. Ортада ештеңе болмағанда екеуі қайтадан шүйіркелесіп кетті. Баянның тынысы тарылып булығып бара жатты. Өзін енесінің орнына қойып көрді. Өмір бойы біреудің осындай қорлығына шыдап өтудің өзі қандай азап десеңші. Бұл ол үшін нағыз құлдық, қорлық болып көрінді. Осы күні ол енесімен ашық сөйлеспекші болды.
Семіріп кетпеу үшін тамақты да өлшеп жейтін енесі бөлмесінен шығып келе жатқанда, Баян оның иығы түсіп, жүдеп кеткеніне назар аударды. Байғұс анамай, деді іштей аяп. Сосын батылдық танытып сұрады. Неліктен басқа перзент көрмедіңіз, апа? Енесі қолын бір сілтеп, өкінішпен әңгімесін бастады. Қайнатаң қаламады. Дұрысырақ айтқанда, осы Талғат туылғаннан кейін үйге қонбайтын әдет шығарды. Осындайда осы баламды аман есен үлкейтіп алсам, басқа тумаймын, күйеуімнің көңілін тауып өмір сүремін деп ниет қылған едім. Атаңда қарсы болған жоқ, енді міне өкінемін. Жастық шақ өтіп кетті. Бүкіл өмірім қайнатаңды күтумен өтті. Көңілін табу үшін не істемедім десеңші, бармаған косметологым қалмады. Семіріп кетпеу үшін өзімді күтемін деп, осы өмірдің қаншама тәтті нығметтерінен бас тарттым десеңші, деп күрсінді енесі. Әр сапар маған опасыздық жасап, көзіме шөп салған сайын, алдымды орап бағалы бір сыйлық көтеріп келетін. Мен болсаң шаңырағым шайқалмасын деп, бәріне көз жұмып, үнсіз қабылдай беретінмін. Жасы келсе де есі кірмеді, еш өзгерген жоқ, жылдан жылға құтырып басынып кетті. Мен болсам ат айналып қазығын табады, ер айналып үйіне келеді деп бәріне көндім. Бірақ ол айналуын тоқтатпады. Осылайша алтын уақытым бүкіл өмірім өтіп кетті. Баян енесінің сөзін бөлмей ұйып тыңдады. Енді өзі де егіліп жылап сөйлей бастады. Білесіз бе, мен неден қорықтым? Күйеуімнің басқа елге үйленіп, екінші отбасы болып кетуінен қорықтым. Мейлі сыртта көңіл көтеріп жүре берсін, тек үйленбес екен деп өзімді алдадым, көндім. Ал қазір қарасам, бәрі ушығып кеткендей. Одан да адал некесін қиып біреуіне үйленіп алғаны жақсы еді. Осындай қорлыққа шыдағанша, уақытында неге ажырасып кетпедіңіз деп даусы дірілдеп, ақырын ғана сұрады. Өзімде білмеймін деп жауап берді енесі. Атаң бізбен қарым қатынасын үзіп кеткен жоқ, ештеңені жасырмайтында. Бізді ештеңеден таршылық көрсетпей, толық қамтамасыз етіп отырды. Маған ешқашан қол көтерген емес, тергеп тексермейтін, ештеңемді шектемей қатты сөз айтпайтын. Бірақ жанымды басқаша езіп қорлайтын. Сәлден енесі шыдай алмай дауыстап жіберді. Ол өксіп жылай бастады. Жақсы көруші едім ол опасызды. Сосын өз айтқанынан өзі ұялды ма, бірден өзін ақтауға көшті. Жастайымнан қосылған күйеуім ғой, айырылыссам онсыз өліп қалатын шығармын деп ойладым. Әлі күнге дейін оны тастап кете алмаймын. Кейбір әйелдер өмір бойы байынан бір сыйлық көрмей өтеді, ал атаң ешбір мерекені ұмытқан емес. Тіпті шетелден алдыртқан әсем гүл шоқтарын сыйлайтын. Ақшадан да таршылық көрмедім. Қанша сұрасам сонша беретін. Бірақ сұлу әйелдерді көрсе, шыдап тұра алмайтын, әлсіздігінде жасырмайтын. Енесі тағы да көз жасын көл қылды. Ол өзінің қор болған қадір қасиетіне зая кеткен ғұмырына жылап тұрды. Мұны көріп Баянның зәресі ұшты. Төбе шашы тік тұрды. Ертең менің де тағдырым осылай болса, менде өмір бойы осындай қорлықпен жасап, өтсем не істеймін деген үрей оның жүрегін мұздатты. Айжанның кішкентай ұлы 3 айлық болды. Бірақ күйеуі Олжас әлі күнге дейін дұрыс мардымды жұмыс тапқан жоқ. Үйдің берекесі кетті. Кіші ұлдың тапқан таянғаны қара қазанды толтыруға жетпей ішіп жемде қиындап кетті. Түскі ас кезінде есік тарс-тарс қағылып, біреу Олжасты сыртқа шақырды. Дәлізден белгісіз ер адамның қатты сөйлеген даусы анық естілді. Енесі Оразгүл мазасызданып, мазасы қашып бастағанда, Олжастың көңіл күйі болмай жерге қарап бөлмеге өтті. Ешкімге қарамай орнына барып отырды. Оразгүл ұлының мына мүсәпір күйін көріп іштей күйініп кетті. Әңгімені өзгелер естімесін деп, кіші келіне қарап, аулаға су сеуіп сыпырып кел деді. Келіншектің болса бұл әңгіменің соңын естігісі келіп, құлағын түріп тұрғаны сондай анық, амалсыз зорға қозғалып сыртқа шықты. Келіні шыққасын анасы шыдамай, тағы да қарызын сұрап келген біреуме деп күйіне сұрады. Олжас үндемеді. Алған кредитіңді жаптың ба өзі деп, анасы тағы да қабырғасы қайса сұрады. Азырақ қалды, деді ұлы міңгірлеп. Оразгүлдің шыдамы таусылды. Құдайым-ау, тағы қанша адам қарызын даулап келеді екен осылай? Не істеп қайда құрттың сонша ақшаны? Енді оны қалай төлейсің? Осылай үйге тығылып отыра бересің бе? Айжан болса бұл айтылған сөздердің өзіне еш қатысы жоқтай бейғам отырып тамағын жей берді.
ара тұра бесіктегі жатқан баланы емізіп қояды. Олжас анасының бұл сөгістерін артық тыңдағысы келмей, орнынан тұрды да, темекім қайда деді әйеліне қарап. Шалбарының қалталарын сипалап жатып. Мен қайдан білейін деді Айжан селт етпей. Шеккенің құрысын, осы шылымның құнына үйге 4 бөлке нан келеді ғой. Бір жерде тұрақты жұмысың болмаса бұл бәлені шеккеннен не пайда? Оразкүл ашуын кімнен аларын білмеді ме? Әлде келіннің орынсыз орнымен назы үшін, ұлының белшесінен қарызға батқаны ішін өртер ме? Ызар ала сөйлеп кетті. Осы қымбат бесік арбаның не керегі бар еді сендерге? Үлкен балалардың арбасы да жап-жаңа болып тұр ғой. Соны пайдалансаңдар нелерің кетер еді? Айжан аяғын айқастырып тастап, шайын ұрттап отырып, көзін енесіне қадап шірене сөйледі. Жоқ болмайды, осыны алғым келді. Ұлыңыздың қолынан келсе отбасын асырасын, шыдаса бала шағаны бақсын. Оразкүл келіннің бетсіз сұрқия мінезін бұрыннан білетін, бірақ қазір оның күннен күнге тасбауыр болып бара жатқанын анық сезді. Дауысын бәсеңдетіп имандылыққа, инсапқа шақырғысы келді. Шырағым, жағдайға қара, басында әкесі болмаса жалғыз өзі жұмыс істесе, бұл қыруар қарызды қалай төлейді? Балаларды да қымбат жекеменшік балабақшаға беріп қойдыңдар. Соншама байдың баласы ма бұлар? Адам деген көрпесіне қарай көсілуі керек қой. Айжан шайын тек өзі ғана ішетін, сгущенкадан бір қасық салып, қасықтың сыңғырлаған даусымен асықпай араластырып, сәл үнсіз қалды. Сосын ішіндегі бүкіл захарын жиып, әңгімеге нүкте қойды. Ұлыңыз керек болса қара жұмыс істесін, керек болса ұрлық қылсын. Үйленді ме, отбасын құрды ма, мына жағында ептей білсін, болмаса жауабымды берсін деп айтуға батылы жетпеді. Бірақ Оразкүл оның арам ойын бірден түсінді. Мен балаларымды бәрібір мемлекеттік балабақшаға бермеймін. Әкесі ақшаны қайдан табады, қалай табады, маған бәрібір. Күйеуімнің қарызы туралы маған екінші рет сөз қозғамаңыз. Осы сөздерді суық қалыппен айтқан соң, ол асықпай орнынан тұрды. Бесік арбадан баласын қолына алып, басын тік ұстаған күйі өз бөлмесіне кіріп кетті. Оразкүл қалтыраған қолдарын үстелге тіреп, орнынан тұрып жатып іштей сыбырлады. Кесірің өз басыңа көрінсін. Баламнан аулақ жүр, бетсіз тәрбиесіз неме. Осы сәтте ол марқұм күйеуіне қатты қызғанышпен қызға қарады. Осындай қорлық күндерде көргенше, менде уақытында өліп кетсем болар еді, деді ішінен. Кенет бас айналып, көзі қарауытқандай болды, жығылып қалмау үшін қайтадан орындығына ақырын ғана отыра кетті. Тамыз айы да туды, үміт сыйлайтын берекелі ай. Сымбат нұр төгіліп тұрған терезеден тысқары көз тастады. Төменде көршінің егіп қойған гүлдері жаңа ғана бүршік жарып, құлпырып тұр екен. Тамыздың жылы күндері сондай көркем. Гүлдер дәл уақытында ашыла алмағанына ұялғандай, өздерінің күлгін нәзік жапырақтарын төмен қарай иіп алыпты. Бөлмешінде балалары тәтті ұйқыда жатыр. Өмір қандай ғажап, жасау қандай бақытты деп ойлады ол. Сымбат босанғаннан кейін енді ғана ес жиып, аяққа тұра бастаған. Денесіндегі ауыр сұнулар кетіп, бойына қайтадан күш-қуат дари бастаған сәт. Тамыздың күз иісі аңқыған таза ауасын кеудесіне жұтып, еріксіз көзін жұмды. Бойын бір нәзік сезім билеп, өзін бақытты сезінді. Сосын бірінші қабаттың түбінде жайнап тұрған гүлдерге қайта сүйсінгісі келіп, терезеден төмен қарай телмірді. Әй, таңсәріден шашыңды жайып, терезеден кімге өзіңді көрсеткің келіп тұр? Деген суық дауыс сап ете қалды. Сымбаттың жүрегі мұздап кетті. Денесін балқытқан әлгі бір тәтті сезім де, тамырында соққан бақыт нышандары да сап тыйылды. Жүрегіндегі қуаныштың орнын бірден қорқыныш пен үрей басты. Артына бұрылды, күйеуі Ербол адамның етінен өтіп сүйегіне жететін суық жанарымен әдеттегідей қаһарын шашып тұр екен. Сымбат күйеуінің мына сұсты жанарынан зәре құты қалмай қорқатын. Оның көзіне тік қарауға дәті де батылы да жетпейтін. Қарашы, тамыздың гүлдері басқа гүлдерге мүлдем ұқсамайды, деді даусын жұмсартып. Ербол көңіл ішінде терезеге бұрылып қарамады. Тек өзінің үйреншікті бұйрық райлық үнімен бар, тезетіп шай дайында, қарным ашып кетті, деді. Ерболдың өмір бойы қарны ашып жүреді. Кешке дейін тамақ жесе де тоймайтын әдеті бар. Іші бысса болды, алдына ас келуі керек. Сымбат үндемейді, күйеуіне ешқашан сөз қайтармайды. Бұған оның батылы да ең бастысы күш қуаты да жетпейтінін жақсы біледі. Күйеуі өте қырсық,
бір нәрсе десең шамына тиіп бәле шығарады. Күйеуі есіктен шығып кеткенде ғана ол терең демалып жеңілдеп қалады. Бірақ бұл да ұзаққа созылмайды. Ербол сыртқа шыға салып телефон соғуды бастайды. Үтікті өшірдің бе? Артық жарықтарды сөндір. Шәйнек газдың үстінде босқа тұрмасын деп, әрбір ұсақ түйек үшін жеке-жеке қоңырау шалып мазасын алады. Егер телефон дыбыссыз режимде қалып, уақытында көтерілмей қалса, нағыз қиямет сонда басталады. Өліп қалғансың ба? Неге тұтқаны алмайсың деп жекіреді. Сымбат осы шаңыраққа келін болып түскелі бері, адамды сөзбен де өлтіруге болатынына анық көзі жетті. Күйеуі үйленгенге дейін мүлдем басқаша еді, әлде өзін солай көрсеткісі келген шығар. Сымбаттың өз отбасы өте зиялы, тәрбиелі, көргенді жандар болатын. Бәрі жоғары білімді. Үйдегі әңгімелердің өзі үлкен, ғылыми кеңестен кем түспейтін. Ал Ербол ол кезде қарапайым таксист болып жұмыс істейтін. Оны институттан 1-2 рет үйіне әкеліп тастағаннан кейін күнде алдынан шығып жолын тосатынды шығарды. Ол кезде Сымбаттың әке-шешесі, балам-ау, ол жігіттің оқығаны жоқ, тәрбиесі басқа, үлкен құданың да жанары өте суық екен, ертең қиналасың деп көп айтқан. Бірақ пешенеге жазылған тағдыр болар, ол кезде бойжеткеннің құлағына ешқандай ақыл кірмеген. Ата-анасы амалсыз қызының райына қарап келісім берген. Өзің таңдап барған жер, 2 құлағымен жақсылап естіп ал балам. Енді барған жеріңде тас түссе кеміресің, су келсе сіміресің, деп шығарып салған. Жақсысын асырып, жаманын жасырып өмір сүр. Бұл үйге тек қонақ болып қана келесің. Ата-анасының осы шартына көніп тұрмысқа шыққанда Сымбат, күйеуі Ерболдың бұл дәрежеде сараң, пасық, ұсақшыл әрі өте қызғаншақ адам екенін білмеген. Өмір оның ойлағаннан әлдеқайда күрделі болып шықты. Ербол ол елесеткен жанға мүлдем ұқсамады. Енді бәріне шыдап, сабыр сақтап өмір сүруден басқа амалы қалмаған. Сымбаттың үні күннен күнге өшіп, барған сайын бағынып бара жатты. Өз үйінде бір ауыр сөз естімей еркелеп өскен қыз үшін күйеуінің әрбір сөзі нақ жүрегіне қадалған қанжардай әсер ететін. Ол іштей езіліп, жүрегінен қан жылап жатқанын сезетін. Ата-анасына берген уәдесі үшін олардың ел жұрт алдында мысқылдап жиған абыройын төкпеу үшін бәріне төзіп келеді. Осы ауыр жүкті арқалағандықтан ба, соңғы кездері бойы да шөгіп, еңкіш тартып бара жатқандай көрінетін. Ең сорақысы күйеуі оның баяғыда өткен ең кішкентай қателіктерінде жылдар бойы бетіне басып адамның жанын жейтін қырсық мылжың адам. Сымбат сонда да күйеуінің бір жақсылық іздеп тұратын. Мейлі бала шағасы үшін жұмыс істеп жүр ғой, өзгелердің байы сияқты көзіме шөп салып жүрген жоқ қой. Ішіп алып ұрып жатқан жоқ. Бала шағам ер жетсе рахатын көрермін. Қартайғанда өзгерер деп өзін жұбататын. Сымбат осы үміттермен өмір сүріп жатты. Ал алда әлі ұзақ ғұмыр жолы тұр. Кейде осы мен Ерболдың несін жақсы көрдім екен деп ойланып қалатын. Бір кездері ата-анасының сөзін аяқ асты етіп, ешкімге теңгермей соқыр сезіммен жылап сықтаған күндеріне қайран қалатын. Ол соңғы кездері өмірде шынайы сезімнің жоқ екенін, бәрінің тек өз пайдасын ойлайтынын кеште болса түсінді. Талғат сол кеткеннен 1 ай бойы мүлдем хабарсыз кетті. Ол ұятты ысырып қойып, Инстаграм парақшасына өзінің шетелде бір сұлумен жүрген суреттерін еш қымсынбастан жариялапты. Күз айы өзінің қоңыр мұңымен кіріп келді. Баян қызғаныштың отына күйіп, өзін қоярға жер таппай таусылып бітті. Үйдегі ауыр климаттан да қатты шаршаған, бір қарасаң өте тату, бір қарасаң итпен мысықтай ырылдасып, атасы мен енесін мүлдем көргісі келмейтін. Бір сәт баласын құшақтап төркініне тайып тұрғысы келетін. Бірақ ішкі бір сезім Талғаттың оралуын күту керектігін айтып, жіпсіз байлап отырды. Сыртынан қарағанда бәрі мінсіз сияқты. Үйде артық істелетін жұмыста жоқ, барлығын енесі өзі-ақ істеп тастайды. Айына 1 рет үй тазалайтын арнайы мекеме келіп, шамдардан бастап перделерге дейін жуып шайып, тап-тұйнақтай етіп іліп беріп кетеді. Тамақта көбіне сырттан тапсырыспен келеді. Бірақ мына үйде еш береке, тыныштық жоқ. Қандай бәтуасыз, сезімсіз, нұрсыз өмір. Баян кейде баласын арбасына салып, сыртқа қыдыруға шыққанда өзіме қатарлас жас жұбайларды көретін. Бір балмұзақты бөлісіп жеп, мәз-майран болып жалдамалы үйлерінде бақытты болып қайтып бара жатқан жастарға қатты қызығатын, солардың шынайы бақытына қызығатын.
Ол өзіне не жетпейтінін түсіне алмай жүргенде, Талғат әлем-жәлем сыйлықтармен үйге жетті. Әйеліне өте қымбат алтын жауһарлар, сәбиіне сансыз ойыншықтар мен киімдер әкеліпті. Баянның өкпе назына жай ғана күлімсіреп қарап, жылы сөздермен еркелетіп көңілін тауып алды. Баян оны тастап кете алмайтынын тағы да сезді. Осы бір опасызды әлі де жақсы көреді екен. Еш нәрсе болмағандай бір айға жетпей өкпесінің бәрін мүлдем ұмытып кетті. Бір айда сондай мезі қылды, көрсем жүрегім айнитын болды. Жауабын беріп құтылдым, деді Талғат баяғы тоқалсымағын еске алып. Сен бәрібір бөлексің ғой. Баян бұл сөздерге сенді. Бәрібір іштей бір мазасыздық болды. Мүмкін күйеуі бұл жолы шынымен рас айтқан шығар. Бірақ оның ертең тағы бір жаңасын тауып алмайтынына кім кепіл? Бір күні Баян балконның терезелерін сүртіп жатқанда, әлдегім терезе сыртынан тікелей қарап тұрғандай сезінді. Жүрегі тас төбесіне шықты. Ой, папа, зәремді алдыңыз ғой, деді. Соңғы кездері атасы түсі суықтанып қарайып, көздері аларып қорқынышты болып бара жатқандай көрінетін. Баян өзі оны жек көргендіктен маған солай ұсқынсыз көрінетін шығар деп ойлайтын. Бірақ бір күні енесі екеуі манты түйіп отырғанда, енесі мынандай бір сыр ашты. Баян, қызық деймін, осы атаңды көрсем соңғы кездері көңілім айнитын болып жүр. Бір түрлі ұсқынсыз үрейлі болып кетті. Сен де байқадың ба, деді. Баян іште келіссе де сыр берген жоқ. Енесі сөзін жалғап, баяғы ажарлы сұлу кезінде артынан зар жылатқан адамның мына үйде қамалып отырғанын қарашы, кейде қуып жібергім келеді, деді назаланып. Кешкі ас кезінде Баян атасына ұрлана көз тастап еді. Шынымен де ол бір құбыжықтай суық әрі қорқынышты көрінді. Денесі түршігіп кетті. Терезе сүрткендегі әлгі үрейі қайта оралып қалтырап кетті. Неліктен екені белгісіз атасы үйден сыртқа мүлдем шықпайтын болды. Шаңыраққа ақшасыздық та біртіндеп ене бастады. Осы уақытқа дейін неше жыл бойы табысты жұмыс істеп келген мекемесі банкротқа ұшырады. Шығаратын өнімдері нарықта өтпей қалған. Кейін басқа да қиындықтар өрбіді. Талғаттың тапқаны өз құлқынынан артылмады. Үйден күн санап, құт береке қаша бастады. Енесі де өмір бойы үлкен ақшаға шалқып өмір сүруге үйренгендіктен бе, өте жүйкесі тозып ашушаң болып кетті. Баян сезгендей Талғаттың тағы да басқа бір әйелге көңілі ауа бастаған. Бұл жолы мекемеге жаңадан келген Әсел есімді дизайнер қыз болатын. Ол ешкіммен артық сөйлеспейтін, өз жұмысын тиянақты атқарып, уақыты біте салысымен үйіне асығатын. Талғат сұрастыра келе оның жесір екенін білді. Өзіне өте сенімді жігіт қой, бар өнерін салып Әселге өзінің мықты тұстарын көрсетпекші болды. Осы уақытқа дейін кімді көздесе, соны торға түсіріп үйренгендіктен бе, бұл да тез-ақ беріледі деп ойлады. Бірақ бұл қыз оңайлықпен шағылатын жаңғақ емес. Бір күні қасына барып әдеттегідей қармақ тастап көрді. Әйел басын көтергенде жоқ, тек сабырлы бірақ өте кесімді үнмен, өтінемін, жанымнан кетіңіз, деді. Талғат мысқылдап күліп, бұрылып кетті. Ертесіне қымбат сыйлық ұсынды, оған бұрылып та қарамастан, қарындасыңыз бар ма, деп сұрады. Жоқ, деді жігіт, жалғызбын. Ағам да, әпкем де, қарындасым да жоқ. Ал қызыңыз ше? Талғат басын шайқап күлімсіреді. Әзірше жоқ. Онда қазірше сізге сөз шығындаудың пайдасы жоқ екен, деді Әсел. Талғат оған еш қымсынбастан ашықтан ашық нәпсілік ұсыныс жасады. Онда ешқандай ұят пен намыс қалмаған. Әсел іштей ашуланып қызарып кетсе де, барынша сабыр сақтап жауап берді. Сізге бір нәрсе айтып берейін бе? Әрине, жан құлағыммен тыңдаймын, деді Талғат. Оның ойынша қармаққа ілінді. Кімде болса осындай сырбас жігіттің ұсынысынан бас тарта алмайды деп ойлады. Жас әйел жігітке емес, үстел үстінде тұрған гүл құмырасына қарап сөзін бастады. Ертеде мынандай бір әңгіме болған. Шайтан өз әскерлерін жер бетіне аттандырып жатып, қайсың бір мұсылманды тура жолдан тайдырсаңдар, соның басына тәж кигіземін, дейді екен. Олардың ішіндегі ең іріткі салушысы лағнетке ең жақыны болады. Бір күні бір пері иесі келіп, пәленшені азғырдым, ақыра елмен ажырастырдым, дейді. Шайтан, ештеңе істемепсің, ол жақында басқасына үйленіп алады, дейді. Сосын екіншісі келіп, Талтай екі туысты ерегістіріп арасын суыттым дегенде, оларда жақында қайта татуласып алады, түк бітірмепсің, дейді. Ақырында тағы бірі келіп,
пәленшені тынбай азғырып, соңында зина жасаттым дегенде, шайтан, міне, нағыз ұлы іс істедің деп қасына шақырып, басына тәж кигізеді екен. Шайтан мен оның лағнет атқан әскерлерінің кесірінен Алла сақтасын. Мен сіз ойлаған әйел емеспін. Енді маған жолаушы болмаңыз. Талғаттың өңі қуарып сұрланып кетті. Әйел сөзін жалғады. Жаратқан ием пенделеріне мейірімді болғандықтан, бұл өмірде оның денсаулығы мен рухына не зиян болса, соның бәріне харам деп тыйым салған. Бүгінгі ғылымда Алла тағала тыйым салған әрбір амалдың адамзатқа тек қасірет пен зиян әкелетінін дәлелдеп отыр. Адамзаттың нәсілін бұзатын, жаратқанның қаһарын тудыратын қаншама пәк армандарымен құрылған отаудың шаңырағын ортасына түсіретін бұл харам амал ерінің әйеліне, әйелінің еріне жасайтын қиянаты мен кесірлі күнәсі екенін білесіз бе? Сондықтан әуре болмаңыз. Мен жүзінен нұры қашқан имансыз адаммен сөйлескім келмейді. Өмірінде ешкімге ашуланып көрмеген Талғат екі қасының ортасы түйіліп орнынан атып тұрды да есікті тарс жауып шығып кетті. Ол бұл айтылған сөздердің терең мағынасын толық түсінбесе де, алғаш рет көңіліне қаяу түсіріп, бір әйелдің сөзіне қарсы келе алмай үнсіз тыңдап тұрғаны үшін өзінен өзі жиіркеніп бара жатқандай. Ертесіне Әселдің өз еркімен жұмыстан шығып кеткені белгілі болды. Айжан кешкі асқа дайындалған кеспей көжені қасықпен былғап отырып, үнсіз ғана тамақ ішіп жатқан келіні мен енесіне қарап тіл қатты. Өзі осы олжас жұмыссыз болғалы үйден береке қашты. Мынауда тамақ па енді? Келіні қорқып кетіп бірден енесіне қарады. Оразкүл үндемеді, бірақ оның тамақты әрең жұтып ішкі ызасын басуға тырысып отырған жүз әлпеті анық байқалып тұрды. Айжан әлі ішіндегісін тарқатып болмаған, ешкім үн қатпаған соң бәсеңсіген де жоқ. Енді өмір бойы осылай жасаймыз ба? Мынадай дәмсіз тамақты жеуге мәжбүрміз бе? Оразкүлдің енді шыдамы таусылды. Алдымен барға шүкір ет. Қазанымыз оттан түспей қайнап тұр. Баяғыда табақ асты қоқысқа төккен кездерінде мұны обал болады, ысырап қылмаңдар десем, маған ренжуші едіңдер. Нәтижесі адам баласы не нәрсені қорғылса, ақыры соған зар болады. Өлмес талмас ас ішсін деп қай кітапта жазылыпты? Оның бұған не қатысы бар? Мен тек осы уақытқа дейін күйеуімнің қадіріне жетпегенімізді айтқым келді деп шіренді Айжан. Оразкүл күннен күнге бетімен кетіп шектем шығып бара жатқан келініне ешқандай насихат өтпейтінін жақсы түсінді. Баласының тапқан таянғанын көкке ұшырып белшесінен қарызға батырған мына әйелге сөз шығындау бос әурешілік деген тоқтамға келді. Келіні әдейі жанжал шығарудың ретін іздеп отыр. Шіркін мүмкіндік болса үлкен ұлын еншісін беріп бөлек шығарып жіберіп, өзі кіші ұлымен ғана тыныш өмір сүрсе ғой. Бірақ қазір Олжасқа көмек керек, соны ойлап енесі үнсіз қалды. Олжас тал түске дейін ұйықтайтынды шығарды. Бұл жағдай Айжанның да шамына тиіп, жан алқымына келді. Таңертең кішкентайын бесік арбаға салып, үлкен балаларын балабақшасына апарды. Жерге сарғайып түскен жапырақтар алдағы суық ызғарлы желдің хабаршысындай сәл ескен желмен ұшып бара жатты. Баланың аты Бала, бірін жетектесең бірі артта қалады. Оның үстіне алдарында үлкен тас жол, гүрілдеп ағып жатқан көліктердің бір сәт тоқтауға мұршасы жоқ. Үлкені жолға қарай жүгірсе, арбаны тастай салып, артынан тұра жүгіреді. Кішісі ойыншық дүкеннің алдына жатып алып жылайды. Ақыры балаларды ұрып соғып сүйрелегендей етіп, балабақшаға әрең жеткізді. Тәрбиешісіне тапсырды әйтеуір, иығынан тау құлағындай жеңілдеп қалды. Осы жұрт тәрбиеші болуды қалай армандайды екен? 3 баламен ақ сілікпем шықты. Олар 20 баланы қалай бағып қағады екен деп іштей таңғалды. Кейін маңдайшасына үй бәліштері деп жазылған шағын ғана дәмханаға бас сұқты. 2 құймақ пен 1 кофе шынаяқ тапсырыс берді. Сондай-ақ осы жердің ыстық пирожкиіне жеріп болғандай қатты жегісі келіп, картоптысынан тағы бірін алдырды. Арбада тәтті ұйқыда жатқан шақалақтың асын тазалап, жөндеп қойды да телефонына үңілген күйі асықпай таңғы асын ішті. Қарны тойған соң көңіл күйі де көтеріліп қалғандай. Сәл көше аралап қыдырды. Үйге мүлдем қайтқысы келмей тұр. Бірақ амал не, тез арада баласы оянады. Қарнашта жұбату қиынға соғады. Үйге келсе күйеуі әлі төсектен тұрмаған, ал енесі күннен күнге оны жек көріп барады.
Әсіресе келіннің аяғы ауырлағалы бері Айжанға күн көрсетуді қойды. Сенде титтейде болса ұят аруждан барма өзі. Келін қазан ошаққа жақындай алмай жүр, ас суға қарасқаның жөн болар еді ғой деп ұрсады. Өзінің тамақ жасаудан жаны сүймейтінін біле тұра әдейі айтатындай. Айжан бәріне күйеуім кінәлі, осылай бос жатқанша тезірек бір жұмыс тауып ақша тапса үйдегілердің бәрінің үні өшер деп ойлады. Ол енесіне үндемеген күйі баласын арбадан алып, өз бөлмесіне кірді. Күйеуі Олжасқа қарап ішіндегі ашуын шығарды. Сенің кесіріңнен бәрінен сөз естіп жүрмін. Осылай сасып жата бересің бе? Бәрібір қарызыңды ешкім төлеп бермейді. Бір әрекет жаса мезі болып кеттім. Мыналардың бір қасық ас суына бола мойнымды иіп отыра беремін бе? Олжас үндемей отыра берді де темекі шегуге сыртқа шығып кетті. Қыс түсті. Қар үсті-үстіне жауып жер көк мұзға айналды. Таңертең өзінен өзі ашуланып жұмысқа кеткен Ербол жарты сағат өтпей жатып балағаттап үйге қайта оралды. Көлігін бағанаға соғып, алдыңғы бетін ішіне кіргізіп алыпты. Ол қабағынан қар жауып отырғанда сымбат жұбатуға сөз іздей бастады. Келген пәле қала осымен кетсін, өзің аман болсаң болды. Құдай қаласа көлікті шеберханаға тапсыр да, бір-екі апта үйде демал, өзіңде қатты шаршап кеттің. Ербол болса ызасын кімнен аларын білмей, боқтауын тоқтатпады. Сымбаттың да төзімі таусылып бара жатты. Күйеуі бір ай бойы үйде отырып қалды. Сымбаттың бұған дейінгі көрген күндері оның қасында ойыншық болып қалды. Ол енді ғана сезді. Күйеуінен өте ауыр жағымсыз энергия таралады екен. Тек қана ғайбат, балағат, мазақтау, адамды жерге ұру, бұйыру және үреймен басқару. Сүлгіні әпер, шанышқыны емес қасық бер. Бұл кесемен ішпеймін, басқасын әкел. Тамақ үстінде бір тыным бермейді. Бір сөзге жабысса кешке дейін соны айтып таусады. Сымбат күйеуінің тезірек жұмысқа шығып кеткенін Құдайдан тілейтін болды. Күндердің күнінде шкафтың есігі жабылмай қалыпты деген сөздің өзін үрейленіп әрең айтты. Жабайы күшіңмен өзің бүлдіргенсің, тұп-тура тұрған дүние. Бар екпінімен ашасын сынады да, жатай берсін, мен жөндемеймін деді. Кейін шүмектен су аға бастады, келіншек өзінше әйтеуір бір шүберекпен байлап қойыпты. Күйеуі көріп тұрса да жөндемейді. Сенің мына дөрекілігінен бұл шүмек үзіліп түсуі керек, жатай берсін, менің уақытым жоқ. Сымбат бара-бара шкафты да түзетуді, шүмекті де жөндеуді өзі үйреніп алды. Ербол бұл бұйымдардың қалай жөнделіп қалғаны сезбейді де. 5 минут балаға қарай тұр, қоқыс төгіп келейін десе, еркектің қабағы түсіп кететін. Сенде бір қызметші тауып алдың ғой деп күңкілдеп отыратын. Шақалақты анасы есіктен шыға салысымен шыңғырып жылай бастайды. Сымбат барынша тез барып келуге тырысса да бәрібір сөз еститін. Өліп кеттің бе сонша? Баладан құтыламай тұр екенсің ғой. Әлде сыртта біреуін күтіп тұрмайды. Оның даусынан да жанарынан да суық шашырап тұратын. Қыз созылып кетті. Адам баласы не ыстыққа не суыққа көне алмайды. Талғаттың анасы ас үйдің терезесінен сыртта майдалап жауып тұрған қарға қарап тұрып, пешке самса салып жатқан келіні Баянға шағынды. Мына қарда мезі қылды, адамның сыртқа шыққысы келмейді. Осы суықта атаң қайда кетті Құдай біледі. Үйден шықпай қалып, кешеден бері тағы біреуін тауып алған ба? Не бәле? Бір жола жоқ болып кетсе де риза едім. Телефоны өшіріп тастаған несі? Талғатта бір рет, әкем қайда, өліме тіреме деп сұрамайды-ау. Баян енесінің сөзін бөлмей тыңдады, жауап беруге асықпады. Үстелдің үстін жинастырып жатып, ара-тұра ия деп қоятын. Кеш батып бара жатты. Бесіктегі бала мазасызданып шыңғырады. Баян шаршағанын сүйретіліп жұмыс істеп жүр. Енесі болса көзін телефоннан алмай отыр. Кенет отырған жерінде астапыралла деп жіберді де жедел хабарды дауыстап оқи бастады. Шұғыл хабар. Жаңа ғана пәленше шағын ауданда ер адамның бөлшектеген денесі табылды. Оңбағандар-ау, адамдарға не болған? Суретте мәйіттің жүзі бұлдыратып көрсетілген. Ал денесі жерде аянышты күйде жатыр. Құдай сақтасын деді ол шошып. Баян ақырын келіп телефонға үңілді де, зәресі ұшып, ойбай-ай деп шыңғырып жіберді. Мәйіттің қолындағы қол сағаты өте таныс. Мама! Мама! Баянның өңі қуарып, дірілдеген қолымен суреттегі сағатты көрсетті. Енесі бір сәт үнсіз қалды да, сылқ етіп бір жағына қарай құлап кетті. Суретте жерде шашылып жатқан киімдер күйеуінікі. Баян жүгіріп барып су әкеліп, енесінің жүзіне септі.
Көп ұзамай Талғат телефон соғып, әкесін айуандықпен өлтіріп кеткенін жылап жеткізді. 1 сағаттың ішінде үйге полиция қызметкерлері толды. Мәйітті үйге жеткізудің өзі үлкен азапқа айналды. Бүкіл елге тарап кеткен бұл сұмдық оқиға жайлы жұрт аузынан келгенін айтты. Талқылау 1 айға жуық уақытқа созылды. Оларды әбден тергеді. Әрқайсысы марқұмды 2 күн бұрын көргендерін айтып, түсініктеме жазып берді. Талғат мүлдем өзгеріп кетті. Жұмысқа да бармайды. Күні бойы терезе алдында жауып тұрған қарға телміріп отырады. Баян, деді ол бір күні жуылған киімдерді жинап жатқан әйеліне қарап. Ау, деді әйел ақырын ғана. Әкемді басқа елден жалдамалы қаншері алдыртып өлтіріпті. Бір еркек әйелмен жүргенін біліп, артынан аңдып жүрген екен. Біздің ұлт емес. Саған айта алмаймын, бірақ әкемді азаптап өлтіріпті. Жігіт еңіреп жіберді. Қылмыскер қолға түсіпті ме? Талғат бір нүктеге қадалып, оның не маңызы бар қазір? Әкем өте аянышты әрі масқара күйде көз жұмды. Мен енді ешқашан олай істемеймін, Баян. Өте қатты қорықтым, деді. Келіншектің үрейден жүрегі жарылардай болып бөлмеден шығып кетті. Көр қазушылардың өзі жерді қазалмай әбден азаптанды. Мұздап қалған топырақ тастан да қатты екен, оның үстіне адамдар жаназаға қатысудан сескеніп, ат тондарын ала қашты. Ірі денелі Талғат өкіріп жылай бастады. Осы уақытқа дейін өлімнің мынандай сұмдық үрейлі болатынын сезінбеппін. Әсіресе мынандай өлімді. Ол даусы жете ақырды. Баян күйеуін мұндай күйде бірінші рет көрді. Қасына ақырын барып отырды, бірақ қалай жұбатарын білмеді. Анасы болса күйеуі үшін аза тұтты. Айжан балаларын алып төркініне кетіп қалды. Енесі келіннің ұятсыз екенін бұрыннан білетін, бірақ бұл дәрежеде опасыз, сабырсыз болады деп ойламаған. Ана байғұс баласының қарызы үшін үйдегі бар таққан алтындарын сатып берді. Ал келіні болса, әйел болып кірпігінде қаққан жоқ. Олжас белшесінен қарызға батқанда бұлай езілмеген. Әйелі кетіп қалған соң өзін қоярға жер таппай қалды. 3 күннен кейін балаларын сағынды ма, әйтеуір әйелін алып қайту үшін қайнатасының үйіне жол тартты. Қайненесі қабағын шытып суық қарсы алды. Қайнатасы болса өзі жүдеу адам, қос қолдап амандасты. Олжас өзіне қарамай отырған әйелінен көзін алмай тұрды. Ол ішінен, тоба, мына әйелдердің мінезі қандай қатал, әрі алған бетінен қайтпайтын қайсар деп ойлады. Айжан төркінінің қонақ бөлмесіне кіріп, шіреніп отырып алды. Балалар қайда деп сұрады Олжас. Балабақшада кішкентай ұйықтап жатыр. Қайнатасы парасатты адам, жастар өздері сөйлесін деп бөлмеден шығып кетті. Ал қайненесі болса жанжалды, әдейі іздеп жүретін мінезді адам. Есіктен кіріп келе жатқанда Айжан оны тоқтатты. Мама, біз өзіміз сөйлесіп алайықшы. Анасы кейіспен есікті тарс жауып шығып кетті. Үйге жүр. Айжан, бұлай жұртты қинап не істейсің? Өзінде 3 баламен бұл жерге қалай сиясын? Үй ішіңнен аға жеңгелерінен ұят емес пе деп күйеуі ақырын сөз бастады. Айжан оның аузынан сөзін жұлып алып, қалсам өз әке шешемнің үйі, жеңгелеріме ұнамаса кете берсін. Жігіт айтарға сөз таппай қалды. Сәлден соң жүренді кетейік деді міңгірлеп. Айжан суық жанарын күйеуіне қадап шірене сөйледі. Қашан қарыздардан толық құтыласын, қашан тыныш, алаңсыз адам сияқты өмір сүреміз, сонда барамын. Өзің білесің, мен кедейлікке шыдай алмаймын. Барлық проблемаларыңды шеш. Содан кейін мені алып кетерсің. Оған дейін бұл үйден бір қадам баспаймын. Олжас үнсіз отыра берді де ақырын орнынан тұрды. Ол әйелінің мінезін жақсы білетін. Кетпеймін деді ме, демек айтқаннан қайтпайды. Айжан күйеуін есікке дейін шығарып салып жатып, балаларды көруге келсең, балабақшаның ақшасын төле деді, міндетсінген үнмен. Еркек үнсіз ғана басын изеді. Шыны керек, Айжанның өзіне де ата-анасының үйінде жату аса ұнап тұрған жоқ. Күн сайын шешесімен сөзге келіп қалатын. Бірақ күйеуінің үйіне де басымен барып кіре алмайды. Күйеуі әрекет жасасын, жолын тапсын, қарыздан құтылып оны өзі жалынып алып кетсін. Ербол көлігінің бұзылғанын сылтауратты. Ол көктемнің соңғы айына дейін үйде отырып, жиған терген ақшаларын тауысты. Күйеуінің міндетсінуінен әбден шаршаған Сымбат оны орнынан қозғалта алмай, амалы таусылған соң өзі жұмысқа шығуды ұсынды. Баланы анама тастап мен жұмысқа кірсем деп едім. Бұл ұсыныс Ерболға бірден ұнап кетті. Ол басқа елдердің тігін цехтарында қиындықпен жұмыс істеп жүргенін айтып, Сымбаттың пысықтығын мақтады.
және анасының да бала баға алатынын жеткізді. Сымбат бұл сөзді айтқанына мың өкінді. Жасқа толмаған аурушаң баламен анасының қатты шаршайтынын ойлап, әлі ақылдаспай жатып күйеуіне айтқанына қатты өкінді. Үлкенін балабақшаға апаруға шыққан Сымбат анасына телефон соқты. Анасы келіні жұмысқа кіргендіктен баланы күні бойы көтеріп жүріп денсаулығы сыр бергенін, дәрігерлердің ауыр көтеруге тыйым салғанын айтып шағымданды. Анасының жағдайын тыңдап, Сымбаттың жүрегі ауырды. Ол Ерболдың өзім-ақ бағамын жұмыс істеме демегеніне қызғаншақ болса да ақша табуға келгенде әйелін аямағанына қатты ренжіді. Кешкі асқа сорпа дайындаған, ол күйеуінің бұйрық беріп мазасын алғанын қаламай, дастарханға қатық, бұрыш, сарымсақ пен салатқа дейін түгел әзірлеп қойды. Алайда Ербол әдетінше тамақты араластырып отырып, бұрыш қана алып кел деп бұйырды. Сымбат күлкісін тия алмай теріс бұрылды. Ақыры Сымбат жұмыс істемеудің амалын тауып күйеуіне қазір жұмысқа алмайды екен, тамызда келіңіз деп айтты деп өтірік айтты. Іштей Құдайдан кешірім сұрап күзге дейін бір амалы болар деп жеңілдеп қалды. Сәуір айы келіп табиғат құлпырды. Баян бөлме терезелерін ашып үйді тазалап жатты. 2 айдан бері күйеуі Талғат ұйықтай алмай, түнде шошып оянатынды шығарған. Ол көзін жұмса болды, түсінде тозақты көріп үрейленетін. Таң атып келе жатқанда ерлі-зайыптылар 3 жылдық некесінде алғаш рет ашылып сөйлесті. Талғат жылап тұрып, Баян, Құдай мені кешірер ме екен деп сұрады. Баян оған мешіт имамына барып ақылдасуды ұсынды. 2 ай бұрын күйеуінің мәйітін көрген сұмдық сәт көз алдынан кетпей, анасы да қатты жүдеген. Күйеуі өмірден өткен соң, ол өмір бойы одан басқа уайымы болмағанын түсінді. Үйден құт қашып, келінде ашылып сөйлеспейтін болды. Күнделікті шаттыққа толы Талғат 2 ай ішінде мүлдем басқа адамға айналып кетті. Бір күні таңғы астан соң Талғат киініп сыртқа шықты. Ол мешітке келіп, ішке кіргенде бойын үрей мен толқыныс биледі. Мешіттен шам намазынан кейін оралды. Бөлмеге кіріп Баянның алдында еңіреп жылады. Мен тәубеге келдім Баян, шын жүректен өкінсем, Құдай кешіреді екен. Өткен күндегі күнәларым үшін қатты қорқамын. Енді ол істерді қайталамауға ант іштім. Имам жақсылық жасасаң жамандықтарың өшіріледі деді. Бірақ күнәң анық кешіріледі деп кесіп айтпады. Қалғаны Алланың еркінде екен деді. Содан бастап Талғат 5 уақыт намазын қаза қылмай, түндерін сәжеде өткізетін болды. Ерлі-зайыптылардың арасында шынайы жақындық пайда болды. Бір күні Талғат қымбат көлігін сатып, таксимен оралды. Ол әйеліне көліктің ақшасын садақа қылатынын айтты. Олар сол күні 5 баласымен жесір қалған туысының үйіне барып ақшаны табыстады. Олар көздеріне жас алып ұзақ бата берді. Талғат өткен қателіктерін ұмытып, тағдырының ақ парағына тек жақсылық жазуды мақсат тұтты. Келесі аптада ол әкесінің де көлігін сатып, әкесінің атынан жетім балалары бар отбасыға садақа етіп жіберді. Ол жас әйелі Айжан мен балалары үшін жан таласып әрекет ете бастады. Ол әйелінің қырсық мінезін жағдайы түзелмейінше үйге қайтпайтынын жақсы білетін. Досынан өтініп жүріп қосымша жұмыстар тапты. Күндіз 2 жерде жұмыс істеп, 2 күнде бір түнде күзетте тұрды. Бос уақытында дәмхананың жеткізу қызметін атқарды. Құмырсқадай тынбай еңбек етіп, тапқан ақшасын біртіндеп қарыздарын қайтара бастады. Әр қарыздан құтылған сайын қуанышын бөлісу үшін әйеліне хабарласатын. Айжанның тезірек әрекет ет, үйімізді сағындық деген сөзі оған күш берді. Оның адал еңбегінің арқасында ісі алға басып жолы ашыла түсті. Балалары да телефонмен әке үйге қайтайықшы, сізді сағындық деп жылағанда Олжастың күшіне күш қосылды. Көп ұзамай Ерболдың да көлігі жөндеуден шығып, ол қайтадан жұмысына кірісіп кетті. Сымбаттың өз төркініне бармағанына да 1 айдан асқан. Жаз келіп жеміс-жидек пісетін нағыз берекелі маусым басталды. Күннен күнге қартайып бара жатқан қадірлі ата-анасына базардан жеміс-жидек алып барғысы келді. Таңертең Ерболдың шалбарын үтіктеп жатып, бүгін үйге барып келсем бола ма деді. Ерболдың көңіл күйі жақсы болатын. Кешкі тамаққа үлгірсең барып кел деді. Сымбат рахмет деді де, кейін намысын жинап, ата-анасы үшін өтініш жасады. Әлгі аздап ақша бересің бе? Жемістер алып барсам. Оның сөзі аузында тілегі тамағында қалды. Атанаң сенің апарғаныңа қарап қалып па? Ағаларың бар емес пе? Барсаң өзің барып кел. Автобусқа отырсаң лезе жетіп аласың деп, костюмының қалтасынан 1000 теңге алып үтіктейтін үстелдің үстіне қойды.
Көп ақша бергендей мә деп қойды. Әйел ішінен келген өксікті амалдап жұтты. Көз жасын көрсетпеу үшін тар дәлізден өтіп, күйеуінің аяқ киімін сүрте бастады. Ербол кеткен соң өзіне өзі сөз берді. Жұмысқа шығамын, бірақ енді 1 теңге ақшамды да бермеймін. Жұбайын шығарып салған әйел күйеуі тастап кеткен 1000 теңгесін алып, ата-анасын көруге кетті. Сол күні үйге құр қол кіріп барғаны үшін келіндерінен бір ұялған болса, ата-анасынан 10 есе қатты ыңғайсызданды. Әкесінің үйінде отырып жұмыс істеді. Курстас құрбысы тілінде ақауы бар балалармен жұмыс істеу үшін курс ашқан екен. Жақсы ғана жалақы ұсынып, әуелден-ақ балажан болған Сымбатты қуана жұмысқа шақырды. Келісті келіншек, уақыты келіп өзі де жеке бизнесін ашуға сеніп, жұмысқа шығуға шешім қабылдады. Ербол қуанып кетті. Әрине жұмыс істе, үйді де 3 бөлмелі қылуымыз керек. Жұмысы сағат бойынша болғандықтан Сымбат кішісіне күтуші жалдады. Қызым, енді үйіңе бара ғой, күйеу балада жалғыз қиналып кетті. Әкесі кейінгі күндері бұл сөзді көп айтатын болды. Анасы барда айта алмайды, жалғыз қалса насихатты бастап жібереді. Жаздың соңғы айнада келіп жетті. Сағат 10-да оянған Айжан әлі жиналмаған дастархан басына отырды. Баласы жуықта 1 жасқа толады. Еңбектей бастаған жерге отырғызса, есікке қарай еңбектеп кетеді. Ол өзіне шай демдеуге ерініп, 1 тілім нанға сары май жағып жеген болды. Балаларды анасы алып кеткенде әкесі тағы да ескі әңгімесін бастады. Олжас жақсы жігіт балам. Отбасым деп әрекет жасап жатыр. Қарызынан да құтылыпты. Көзден таса, көңілден таса. Сен анаңның сөзіне құлақ аса берме. Еркеккіндікті білдірмесе де, әйелінің қарым-қатынасын ішінен сезеді. Жігіттің бағы жанып, басына бақыт құсы қонса, жаман күнінде тастап кеткеніңді бетіңе басып жүрмесін. Ауырлығым түсіп жатыр ма сіздерге? Сыймай қалдым ба үйіңізге? Әкемен күйеуімнен ат пен түйе сұрап жатқан жоқпын. Өзі жіберген қателіктерді жөндеуін, қарыздарын төлеуін сұрап жатқан жоқпын ба? Айжан ашуланып әкесіне қатты сөйледі. Әттең, мен қыз тәрбиелемеппін. Тура анаңа ұқсап қырсық, келте ойлайтын болыпсың. Қадіріңді білмесең, екі дүниеде де қор боласың, деді әкесі орнынан тұрып шығып кетті. Айжан сол күйі үйіне қайтып кетті. Қызығы сондай, мейірімді анасы да 1 күн қал демеді. Олжасқа телефон соғып алып кетуін сұраған, Айжан оның бос еместігін білген соң үндемей өзі жолға шықты. Үйге сондай күйде кіріп барды. Енесінің мінезі өзгеріп кеткен бе, қабағы ашылмады. Келіннің реңі қашып кетті. Кейін өзіне бөлінген бөлмеге қарай беттеді. Алдымен жатын орнын ретке келтірді. Содан соң қонақ бөлмесін. Енесі Айжанның балалары десе жанын беретін. Бұл жолы онша еркелете де қоймады. Ал тамақ ішіп отырғанда, тамақтарыңды жеп тез бөлмелеріңе кіріп кетіңдер деді. Сонда әкесінің көзден таса, көңілден таса деген сөздерін есіне алды. Бірақ бұл ойды тез арада басынан қууға тырысты. Сол күні Олжас үйге келмеді. Айжан дұрыс ұйықтай алмады. Көзі ілініп кетсе қайта оянып кете берді. Әр минут сайын сағатына қарайды, күйеуінің телефоны сөндірулі. Бұрын соңды бұндай мүлдем болмаған еді. Әдетте Олжас өзі қоңырау шалатын, кейінгі кездері мүлдем хабарласпай кетті. Ол орнынан тұрды. Сағат таңғы 5-ті көрсетіп тұр. Терезелерді ашты. Тұншықтырған қап-қараңғы түннен кейін нұрлы таң атып келе жатты. Әлі де күйеуі келген жоқ. Келіні оянды, іші білініп қалыпты. Резеңке шлангты сүйретіп аулаға су себуге дайындалып жатыр. Осы шаңыраққа келін болып түскелі бірде-бір рет ерте тұрмапты. Бетімнің қалыңдығы, жанымның тыныштығы деп жата беріпті. Енесі ол кезде жас еді. Байғұс аула суарып жүргенде шаршамаңыз апа деп қасынан өтіп кете беретін. Ашуы келген шығар, келінімен оны салыстырып жатқан болар. Білгенін қылсын, адамдарға ұнауға міндеттемеспін. Ол терезенің алдынан ұзақ қарап тұрды. Олжасқа қайта-қайта қоңырау шалғанымен байланысы алмады. Өмірінде бірінші рет күйеуін іздеді. Ол жігіт әрдайым қасынан кетпейтін, әйтеуір тыныштық болсыншы. Ал күйеуі болса әйелі келуден 3 күн бұрын қаладағы ең үлкен тәттілер дүкенінің иесі болып табылатын бұрынғы сыныптасымен жақсы қарым-қатынасқа түскен. Үйге қайтуды ойына да алмай жүрген. Сәуледе мейірімді, пысық, парасатты, әрі сөзі дұрыс әйел. Бір кездері мектеп уақытында екеуінің арасында бір сезім болған.
Сәуле мектепті бітіре сала тұрмысқа шығып кеткен. Ол кезде Олжас жас еді, іште күйініп қала берген. Кейін оның жолдасы қайтыс болғанын естіді, тек Айжаннан қорыққандықтан оны ұмытуға тырысқан. Бірақ тағдырдың өзі оған Сәулені қайта жолықтырды. Қадамынан құт таситын бұрынғы сыныптасының өзі дайындайтын тәттілерді жеткізіп беру қызметінде жұмыс істейтінін білген соң, іштей сөйлесіп алғысы келді. Бәрі осыдан басталған. Кеше ғана қарызын төлеп, тезірек үйге алып келу ниетінде жүрген жігіттің енді отбасына қайтқысы келмейтін. Таңертең телефонына түскен өткізіп алған қоңырауларды көріп те мыңқ етпеді. Кешке қарай үйге көңілді күйде келді. Жүгіріп алдан шыққан Айжанның қайда жүрсің деген сұрағына сені риза қылу үшін жүрмін деп жауап берді. Кейіннен Сәуленің үйінде қалатын күндері бүгін кезекшілігім бар деп кететін болды. Бірақ ол күзетшіліктен баяғыда шығып кеткен. Олжас Айжан армандағандай қарыздарынан құтылған, ақша тауып үй ішін толтыратын адамға айналды. Бірақ оның бұрынғыдай сезімдері жоқ. Бір күні түсте ұйықтауға кіріп кетті. Асханадан шыққан дыбыстар басылмайды, ара-тұра әйелдердің шаттана күлген дауыстары естіліп қалады. Айжан өз-өзінен қысылып іші пысып бара жатты. Болмаған соң орнынан тұрып асханаға шықты. Келіні мен енесі күліп сөйлесіп отыр, түшпара түйіп жатыр екен. Оның да әңгімеге қосылғысы келді. Келіні орнынан тұрып қарсы алды. Келіңіз жеңше. Айжан келген соң неге екенін белгісіз, әңгіме жараспай қалды. Ол ыңғайсыздана бастады. Айжанның өзінің әрекетімен енесімен екеуінің ортасына тұрғызылған қабырғалар бар. Бұл қабырға мұздан соғылған. Оның еруі үшін әлі талай жаз керек. Қазанда сүйек салынған сорпақ қайнап жатыр. Бір табаққа салынған тартылған еттен аздап алып, түшпара түйіп жатқан әйелдер жылдар бойы қалыптасқан шеберліктерін көрсетіп жатқандай. Айжан да еріксіз қолына 4 бұрышты етіп кесілген кішкентай қамырлардан алды. Түшпара түйе бастады. Қанша әрекет қылса да, енесі мен келіннің әңгімесіне қосылып кете алмады. Ортадан шынайылық көтерілгеннен кейін басқа сезімдерге қажеттілік қалмайды екен. Әйел қырсықтық пен өзімшілдік кесірінен отбасы мүшелерін жоғалтқанда, Олжас та енді Айжаннан кешсе кешер еді, бірақ Сәуледен айырылмайтындай болды. Талғаттың жүрегі күннен күнге ашылып бара жатты. Бір күні көшеден асыға келді. Баян, Алланың үйіне барамыз. Қағбаның алдында дұғалар тезірек қабыл болады екен. Күнәларыма кешірім сұраймын, үшеуміз барамыз деді. Баян үндемей жолдасының иығына басын қойды, Құдайға шүкір. Сымбат жұмысқа кірісіп кетті. Әуелден-ақ еңбекқор, шыдамды, тәртіпті, жауапкершілігі мол. Оның қабылдауына жазылу үшін ұзын сонар тізімдер пайда болды. Жеңіл оңай жаттығулармен, халықтық әдістермен, телефон қарай бергендіктен тілі күрмеліп қалған балалармен жұмыс істейтін беделі көтерілді. Бір жылдың ішінде өз мектебін қалыптастырып, тез сөйлейміз курсын ашты. Онлайн және офлайн түрде жұмыс бастап, тез арада табыс кіргізді. Ербол әлі де сол баяғы қалпында. Тапқаныңды маған бер, әйел кісі ақша ұстауды білмейді, деді ол әйеліне. 3-4 ай үндемей жүрген Сымбат ақыры жарылды. Ақша табу қолынан келіп тұр екен, демек оны неге мен жұмсауды білмеймін. Жарайды, тапқанымды әкеліп беремін, бірақ белгілі бір бөлігін өзіме алып қаламын. Менің де өз жеке шығындарым бар. Кейін күйеуінің салбырап кеткен қабағына қарамай, ақшаның жартысын өзі мен балаларының қажеттілігіне жұмсайтын болды. Жаздың берекелі кезі, Сымбат балаларын ертіп жаңа көлігімен базарға келді. Ата-анасына арнап жаздың жеміс-жидегі мен қауын қарбызын молынан алып, жүк салғышты толтырды да жақындарына қарай асығыс жол тартты. Енді Айжанның жегені алдында, жемегені артында. Бірақ енді енесі де онымен арақашықтық сақтап сөйлесетін. Неге екені белгісіз, баласының ауыр күнінде тастап кеткен келінін кешіре алмаған. Олжас Сәулемен жаңа жоспарлар құрып, туылатын перзенті үшін армандайтын. Айжан күйеуінің екінші әйелі болуы мүмкін екенін ойына да кіргізбейтін. Оны асырап қамтамасыз етіп қойғаны үшін ғана демін ішіне тартып, үндемей отыратын. Қағбаның қасында бір жігіт Алладан күнәсін кешіруін сұрап еңіреп жылап жүр. Біз де кейіпкеріміздің тәубасы қабыл болуын шын жүректен тілейміз. Тағдыр әркімге әртүрлі жазылатын кітап. Бірақ оның әр парағын қалай толтыру адамның өз таңдауы. Өз өмірінің сәулетшісі де, жоспарлаушысы да адамның өзі. Тек кеш қалмай тұрғанда қадірлей білу, кешіре білу.
Өйткені уақыт ешкімді күтпейді, ал бақыт кешіккендерді кешірмейді. Әркім өз өмірінің суретшісі дейміз. Расында да өмір бізге берілген әппақ парақ. Ал біздің іс-әрекетіміз, таңдауымыз бен шешімдеріміз қолдағы бояулар. Өмірімізді ашық, жарқын түстермен құлпырту немесе өкініштің қара бояуына малып алу тек өз қолымызда. Тағдырдың тізгіні де, бояудың реңкі де өз таңдауымыз. Ендеше баға жетпес өміріміз бен уақытымыздың қадірін білейік. Жүректі тербейтін, өмірлік сабақ болатын осындай оқиғаларды бірге талқылау үшін Сырлы тағдыр анасының дамуына үлес қосып, тіркелуді және өз пікіріңізді жазуды ұмытпаңыз. Сіздің пікіріңіз біз үшін өте маңызды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.